Чё там? Всем салам алейкум жеге. Салам Қазақстан. Қалайсыздар, амансыздар ма? Сіздермен көрісуге қуаныштымын. Так, бүгінгі стрим басталды. Чё там таймыз ба? Так, мен барлық заттарды даярлап қоямын, аз ғана іркілеміз. Примерно 19:30-да старт болады, жақсы ма, жеге? Ешқандай қалмай 19:30-да старт, себебі мына жақта мен бас жақтан корейский пабликтан ешқандай жасамаймын ғой сіздерден. Сіздерде атлаңыз бір-біріңізбен көріскен кезде файт қыласыз ғой, бір-біріңізбен атысасыз, сол кезде қарсылас командаңыздың кім екенін білмей отырасыз. Сондай қылып қоямын деп едім. Ондай ресурстар өшіп кеткен ғой. Сонымен қайтадан тартып жатқан жеге. И сонымен еще тамақланып қайтамын 19:17-де. Бүгін ертерек аштым. Соған дейін от души лайк басып тұрмын жеге 19:30-да. Сразу бірінші матчты бастап жіберген боламыз. Одан қалмаймыз, одан бұрын бастаймыз әлі жүрсе, иә? Мына жерге тамақламауын айтайын. Так, мына жақта загрузка істеп. Салам алейкум жеге, баршаға салам алейкум. От души оған дейін лайк басып қойың, 50 болып қойың, 19:30-да шегем.
Что там жиге, неге күлесіздер? Рас қой, мында келін бар. 2 минуттан ары бер жоқ қой. Келін ба, келін. Ұлыма кетпейтін болып келдім ғой жеге, тамақтанып дегенде, иә. 3 сағат, 4 сағаттан тамақтанғанша ма, енді оған дейін қолдап отырсаңыздар. Так. Жеге жағасы болды, иә. Короче. Что там, жайғасайық қане, қазір мен. Историяларға жайғасып кетейін, стрим басталды. Что там, жеге, как ставит? Жеге, 600 ящик опенкис қыламыз ба? Тайынсыздар ма? Егер соны бірінші баса десеңіз, соны қыламын. Или практы баса десеңіз, прак бастаймын. 600 ящик жеге. Что там, жеге? 600 ящик. Лобби болады ма? Лобби ашайын деп отыр. Тойып келіп тұрып отырған соң ғой. Қазір жеге. Прак па? Прак болса прак. Практа жеге андай ат соққан қарсыласыңызды көрмейсіз еще алдыңғыдағыдай. Мәселен, ярым сағат па, 31 минуттай ойнамайсыздар. Көп болса 20 минут ойнайтын қыламын жеге. Кестік пе? Короче, лут көп болады енді. Бәрі тайын енді. История анау мынау салып отқан ғой жеге. Дұрыс па? Рейд қыламыз. Сәл кешірек, қазірден ешкімде стрим жоқ, қайта біздер бірінші жерден бастаған шығармыз негізі, иә. Стримерлердің арасынан. Қалай мүмкін? Жеге, жақсы. Ассалаумағалейкум, адам. Болмасар ма? Қазір енді тиктокқа история салып алайық. 30 деген уә, иә. Андай, пэмпл лобби да, жеге. Турнирлерде қандай лобби болса, сондай қылып атсастар, атланс. Сен көрінбейді. TM1, TM2 деген дейді ғой, андай. Ноунейм болып шығады, нелеріңіз. Қазір енді тиктокқа история қойып жіберейін болды. Қолымыз 600 ящик ашамыз десеңіздер, 600 ящик дайын тұр жеге. Open case қыламыз ба? Open case'дің иті болады. Түспей қалса қора ғой. Байт анекілерді жауып қою керек еді. Аңғырамыз қойын. 600 ящик болғаннан кейін жеге не затлар түсетін. Давай, жеге, кет. Қазір. Историяны қадап алайын. Историяны қойдым ма?
Жеге, оған дейін 50 болып тұрады керек. Одан кейін қарауға уақытыңыз болмайды вообще. Қойсаң қойылır, болмасаң қойылмас. Кеттік онда. Мен ұлыма вообще басқа аккаунттан жеге. Олай болса аккаунт. Баяғы экстракшн деген аккаунтымыз. Бәрін olmay болып береді. Кетейін. Ребят, на стороне аккаунтына награжденный ясно. Вот, кіріп. Не болды? Қызын тастап кетті ма? Қызын тастап кетті ма? Дайы. Друзья алың дейді. Жеге друзья аламын. Кәдімгі өзімнің аккаунтымда ма? Мына аккаунттан бар. Енді лоббиға шығатын аккаунт, басқа аккаунт кірмеймін да. Енді ол корейский аккаунт. Оған тастап жібермесеңіз болады. Короче, мияққа друзья алу үшін жеге Қалпақстанның байрағын қойдым павлодарыңызге. Болды. Салам алейкум, жеге. Мен досым бар ғой, бар. Досым бар, нормальный бар. Тудырам сәзім ұшады. Әр адам сәп тұтқан әйтім. Go, прак жеге. Қазір саппастан келіп тұрғанда тайым тұрамыз. Танша қарағызым, менен күтіп болған жеге. Күтейін деп күтіп жоқпын ғой. Қазір бастап жібереміз. Давайте оған ешкім лайк басып тұрайық. Бастайын деп отырмын. Недавно қойсам ба дейді. Я жеге мен друзьям тазаладым. Короче, недавно қойған жоқпын. Мен неден сделать самый друзьям. Мен друзьям тазаладым да. Короче, тек мен друзьямда Қалпақстанның байрағы андай суретінде тұрады, аватар кісінде тұрғанlar қалды тек болғаны. Бірақ басымыз кетті. Барсамен жеге, ұлыма уақытыңыз болмайды деймін, одан кейін тек матчтар 30 минут па, тез таусылады қазір. Тез таусылғаннан кейін еще лут көп болады, лут. Кірген үйіңізден оружие алып кете бересіздер. Кірген үйіңізде М4-ден алып кететін боласыз жеге. 20 минуттан таусыла береді. Бүгін минимум 6 матч ойнай аласыздар, арқай 12 жегем өзімде. 10 матч ойнап кетесіздер ма, құдай біледі. Іркілмесек ұлыма 12 матчқа үлгереміз. 20 минуттан таусылған жігіттер көре беріңізші. 50 қылып тұрайық, кәне қазір мен ашып отырмын. Басқа аккаунт ашып отырмын жеге. Тек мына аккаунт просто наблюдение.
Al. Ашылтма жеге. Онда тайыңыздар ма? Қазір басайым. Ярангел. Бір. Сөйтіп. Плеерган ба? Плеерган қосайын ба жеге? Плеерган? Иә, қоспайым. Okay, plays on damage. Okay. Сезім. Start time. Түскеніңізден сразу ғана жүретін қойып қоямын қазір. Sniper. Shotgun. Ammo. Оқ, иә? Flare gun. Газ жеге. Backpack. Сумка ма? Helmet броня. Let's go, жеге. Уже ашылып отырып не? Мен настройкілеп отырмын. Мен тек настройка мынандай жеге мен ұмытып қалғанмын. Маған тезірге инфо айтың ашма. Мен келіп андай атысқан кезде атыңыз қарсыласыңыздың аты шығып па? Поэтому ұмытып қалғанбыз ғой. Ал плеерган қостым, қажеті ойнан, иә? Play zones. Әйтеуір қай жерде қинайтынын сұрап қойса бәрін қылдым. Так, онда матчқа кеттік жеге. Қарпақсыла. Праг. Бірінші матч. Эрангел. Өйде. 870. 3007. Пароль. 1. Start. 20.00 деймін да, яшма? Кеттік. Міне. Метро ойнап көрсі. Метро не істеймін, жеге. Қызық па не? Ой, молодец. Қарпақстан бері қойып не?
Suy soğudum dedi. Ay, men buu жұмыға тағы жаққа баса керек еді ғой. Дұрыс әдемі жоқ ғой. Кеттік. Әлет қойып тұр. Бөліңерға. Уақытта. Мынандай. Толып қалса кете береміз шеге. Отқа қарамыз. Уақыт қойылды. Бірінші матч. Сәлем, сәлем. Ассалаумағалейкум жеге. Go жеге. Кет. Құрметті ағайындар. Оны айтып тұрсаңыз. Оу, сіздің рахмет жеге. Ауа. Say. Так. Нормально, да? Сөйтіп сол project. Қырық. Нормально. Бюджет. Отыз бөлжеті.
Мә. Аватар деңізге жеге андай командаңыздың аватар кісіне бар ғой. Так, бір Қалпақстаннан бір байрағын кіріп жібердің бе жеге? Нормально болады ғой? Сұлу болып ше? Гранат, қандай істейді? Ай, братан, жақсы. Қалпақстан байрағын қойың жеге. Қалпақстан, давай жеге. Қалпақстан байрағын қойың. Мен өзім дұрыс етсем сірәге. Hello, братан емес маңайым. Шах, еба. Қарпақша үйретіп жүрген ғой? Бас английский. Тұра мен Карломан, турнимкенде мен үшін 11-дағы істеді. Мен сенің бәкіңді. Болды. Карым Жуманян. Атың басқаша ма негізі, братан? Мен айранға қалыппын. Let's go, жеге. Сот сатылса ұтып қалмай, иә? Сот сатып алмай әмменмен бірдей бола бересіз. Тек айырмашылығыңыз слотыңызға біреу тұрса, босатып бер деп айта аласыздар. Не сондай ма? Карым, брат. Қайда турнир? Қатырас. Біз отпуск. Я сатып аламын десеңіз болады жеге. Бүгін мәселен мынандай лоббимен бір қанша матч ойнаймыз. Сонша уақыттың ішінде ломузомен өзіңіздің слотыңызға тек именно сол сіздердің слотыңыз болады, короче. Қай слот сатып алсаңыздар, ешкім тұрмайды сіздерден басқа. Ломузом үшін. Нормально емес па? Мен друзьям ешкім жоқ жеге. Тек қарап тұрамын осындай не? Қалпақстан байрағы барларын қабылдаймын.
Қараңыз жеге, бәрінің Қалпақстан байрағы бар. Көрдіңдер ма? Мына айрымдарынікі ол команда капитаны. Сондай. Көрдіңдер ма? Қалпақстан байрағы бәрі. Өзім тастаймын, друзья, жеге. Қалпақстан байрағын қойың. Серьезно. Бәна. 2000 купка. Ебать, рахмет жеге. Мен байман. Ау, не? Что там, братан? Кім дейді саған? Ебать, кобра. Рахмет. Күнде турп болуға болмай ма? Турнир ма? Ал біздер турнирге қалып қалса десек біртүрлі болады ғой жеге. Анау сіз айтып отқаныңыздың бәрі ақша ғой жеге. Ақша қаяқтан келеді? Давайте спонсор тауып беріңіз, мен турнирге не қылмаймын. Спонсор жоқ қой жеге. Ол өзіне тоқтап қалмай жатқанымызға шүкір деймін. Стримді жеге көтеруіміз керек та, өздері шақырып, өздері келіп, өздері ойнайтын болады. Сол үшін бірге лайк басып, қолдап, бұған ғой лайкпен жеге. Бәр заттың тағдыры лайкпен шешіліп отыр ғой. Сондай кезде бірлесіп болу керек қой. Уақыт болды жеге. Кеттік. Баршаға үміт. Басла жібердің ол. Ава. 10 мың ютсе қойылып отырыпты. Қазіргі матчқа. Қойдың, қап қойдың. Өзбексіға. 10 мың ютседен қап қойдың, қазіргі матчқа 10 мың ютсе қойылып отыр. Қайдағы звонок ол? Братан, қалай аман ба? Братан. Ассалаумағалейкум. Мен уақытым бар ғой. Короче, мынандай ғой, братан, айттым ғой. Менен де қарап отқан адам бар да, короче. Маған скриншот тастап бер, мен тастап беремін саған, братан. Маған скриншот тастап беремін. Қалай скриншот алмауым мүмкін? Кеттік матчқа. Точно. Так. Oldu ya. Почекай. Düşünülen bir çok var ama biz nasıl nasıl anlatayım ben? Так.
Так, жеге. Қош келмейді. Ал 25 команда 7 круг. Уже бізде зона анық, байқап тұрған болсаңыздар. Білді ма? Мында. Уже зона жүрді. Сыртысы әмеге көрінді. Ал лут деген нормально. Уже әме оружие қолында. Еще заказым дропым сыр ойнаңыз yaxshi dedim жерге. Қолда лут қой, қарап тұрсаңыз, иә? Адамдар параштан салмай өтпей келе. Так, маған вот файт керек. Маған паченькеде файт бар. Паченьки. Так. Баршига мачига. Ол қарекең давай жігіттер, 1000 лайк. 1000 лайкқа сенбеймін бірақ жеге. Қолдасаңыздар хайран қаламын. 1000 лайк болса айту бір зат болады стримде жеге. 1000 лайк болса тап ертең видеокамера қосамын жеге. Андай өзімді көрсетіп отырамын. Келісіп пе? 1000 лайк қолдасыздар ма? Әрқайсыңыз 10 лайк, 10 лайк қонташыңыз керек соңғы. Так. Менде уже Менде бір камера баг уже. Бұл қайдем. Бассаңыздар. Хайранам қаламаймын дейтін. Так. Сұлтан. А7. Бұл өзіміздің не ғой? Шақпу ба? А7 деген. Түркия игрока. Любой жері айрат деген игрок па? Қазір жеге. Мен қылам, вообще өлген болып тұр ғой. Керек емес қой зат негізі. Нормально. Енді ұлыма жігіттер алып бере алмай қалуым ықтималым жүзде жоғары файтларда толығыменен. Себебі зона тез кішірейіп 24 команда 60 игрок қалды уже. А7 бізде. Бұл паченьки. Толық плей басқа хардкейлар курстан алып беруге бізге 1 минут уақыт керек болып қалады. Чечен деген игрокымыз бар екен. Өзбек сыйла дейді. Бұл Нот доминатор. Сыйла жат Цеза. Аха. Мен жігіттер стильге қызы қойын. Жігіттеріміз әнам еткен көрсетуім үшін. Джорджи бұлға жолға өткенбіз. Давай, сделай жеге. Чечен X5, Өзбек сила, Шеф Джама, Карло, Кабес. Карло, что там потом? Кинсеш күттің ғой. Yorulғарап,
Pре. Бұл жақта Анвар, Кратос, Илгам, Қошитбек, Өзбек Сила, Чечен. Одан кейін бізде ең арзан, ең тез, ең сенімді, ең берекелі бізде жеге адаспанға танылған. Так, бір команда 55 игрок. Че. Goodbye. Ой, жама. Қандай тұруда. Өзбекстан, Чечен, 5-ші команда, 14-ші команда. Пре, Кратос игроктарында. Пре ма? Пре деген рокымызда бұл. Пре алдыңғы Карагапа Кингстар деген командамыз. 5-ші командамен қарсылас болатыпты. Ал 14-ші команда уже тікіленіп алды. Ал 5-ші командайам Юнусар бар. Анвар нок. Жама басым қыла ма? Жама асылда. Бесінші әмде 14-ші команда. Уже қолдарында құрал бар, жеге, соңға тезілген. Соны өз жүрісін басайды сразу. Көп күттірме. Қазірде командар күштері теңлесті. Анвар минус болған есабына. 14-ші команда 3 игрок, 5-ші команда 5 игрок, 3 игрок, 3. Тәлік себеші қадырды. Әтуар білмесер ағалды жолдың ар жағын менен, жолдың бер жағын. Яғни екі ауыл ортасында. Қырғын Илхам. Бұл жүрісің үлкен қате еді. Жама. Сұлап алды Илхамда. Көрінбейтін адаммын деп ойлаған сияқты. Жама. Илхам деген, Жама сұлап алды. Солай. Жамада уже 2 килл. Командасына пайдалы үлесі. Жақсы дейіп атыпты. Өзбек Сила. Салам алейкум, давай. Ойын көрсет. Өзбек Силасам біздің. Бұндай індетті. Анда ойыншы көреді, Өзбек Силасам бірат деген. Жама. Ой. Екі команда ямын. Бір әрекуларда жақсы. Жеге. Күтіп қаламыз ойынларда. Және жүрсір бар ма? Musa. One way, new gaming, Evan, and the girl. One way менен кайф official десе туру. Великан нок. Так. Авена. Туда Молтислав. Candy Girl. Берил. Болменен. Райсиш полный ешқандай оружие жоқ. Жеңгелі ДП құралменен. ДП білесіздер? Жақсы. Одан қаралыпты. Family капитаны Фариктен. Жүрістер болады. Оларды алып беруіміз керек. Бұл жақта Flyer Gun. Геми, авен қарсас. Жигерма ма жиге? Сингелия.
Ой, қалай Райс. Ой, уже венодан жақсы ұстап алды. Минус. New Gaming жалғыз өзі қалды. Can Everest Мурати спорт игрока. Лот команда 41 игрок или бар бізде. Зона кішірейіп қалды. 41 игрок үшін. Да, зона тез жетші еще. New Gaming. Орта A7 деген игрокмыз. Жалғыз өзі қалған. Бұл шақ легионер хантерлер құрамындағы. Жаққа New Gaming игрока. И села так. Ну-ка с фэмилимен жолығып қалды ма? Граф. С фэмили мұнда. Феникс, Фарик. Жақсы, Рейфа. Ой, қызбала игрок. Candy Girl. Феникс нақылға. Авианазана деген мені. Бұл жақтан түркиялық игрокымыз. Каркапа игрокларына қарсы. Жүрес. Ой. Шах. Төртке бір. Жақсы жүріс. Молодец. Қашуға 5. Так, ақ бешті ба? Минус уже. Ой, Кизаров. Дегенмен бұл жерге. Цеза, ей! Не істеп жатыр, зона. Қазір, салам алейкум болады. Бұл түркиялық легионеріміз болса Кумрати спорт капитаны. Бірге бір жамасы енді қызық болады. Екеуінде граната. Жақсы. Ой. Бірге бір. Екі-үш игрокмыз жерге бір-біріне қарсы келіп жатыпты. Ой, минус! Саламат, не істеп қойдың? Ебать, деге. Бұл біздің түркиялық игрокымыз. Мурати спорт игрока да подарок емес еді жеге. Оны болып қалды. Еба. Молодец. Ауыздан қол ет болды. Так. Бұл жақта игрокамыз бар.
GKK Ericsson ЖП Дәулет. Ой. Но бұл 12 команда 29 игрокымыз кішкене зонада. Өз қалауымен мәжбүре. Қырылып атыпты. Ярқы игроктар да бар. Ярқы? Я жоқ. Не болтаз? Так, давай спрям туда шах. Ебать, сәл қалды. Ебать. Шах, еще раз. Ема, шах кетіп қала ма деп ойлаған. А7 игрокмын шах аты. Терминатор екенсің ғой сен, бір өзің ойнап жүре берші. Команда кереміз екен алса. Сеза, мен өлетін жәрдеміз анада. Бұнан болмай деген алғырап қалдық. Сөйтіп үйренесіз жеге. Турнирді солай зона тезгеп қалды ма? Міне, 10 команда 24 игрок бар ғой, кішкене зонада. Зона бірінші неден. Қолыңызға оружие алдыңда болды жеге. Басқа керек емес қой. Любой қолыңызға бір оружие түсін. Сол оружиемен ойнап кетіп үйрену. Сеза. Так, Өзбекстан игрокарымен қарсылас келіп жатыр қазірде. Өзіміздің Кияр Қарақалпақ. Сеза, ну who's family? Не болып кетті? Қақта? Не желді нок. Сеньор. Барлығы нок. Ой, 89 қалыпты. Сеза. Еще. Бұл жақта Кияр Қарақалпақ тұрмады. Нүкіс капитаны Фарик шықты. Бұл жерден 89-да тұрышты. Сеза шықты. Жақсы. Бұл жақта шөтник. Өзбекстан. Мә, бұлар да жақсы ойнады. Ал 8-ші команда юркаларда не істеп жатыр? Бар ма? Жеке бір килл көрмепсіз әлем. Зона кіші. Топовый 5 команда 8 игрок. Шутник Цезана. Ол бара туда. Шана азғынтай. Қарақалпақ. Капитана шутник. Оригинал, а? Рейсон. GGG. Қыз бала игрокымыз бар. Анағын білмеймін жеге. Так, New Gaming. Шах елі түрі бізде. Ой, Цеза. Я. Шутник. Ебать, не надо. Цеза. Сынай. Зона кіру керек па? Игрокымыз. Кияр Қарақалпақ, GGG.
Türkiyalı игрокымыз. Хантерлер. Төрт команда, иә? Түркиялық игрок, Хантерлер, GKK. Ал сонда біреу қайда? Енді анық. Шах, 69, кер қарақалпақ. Енді қарсылықтың иті болды. Үш команда. Ой, кайфарик тарапынан. Кер қарақалпақ қайран қалдырып жатыр. 2-2 Цезан тосуға үлгерді. Цезан жаны теміріп жатыр ғой. Өлмейтін бәле екен, Кайфарик. Сексенайн тарапынан Кайфарик нок. Минус. Шутник Цезан, 69, Кайфарик. Жа, жақсы ойнады, кер қарақалпақ. Зор, 10 кило. Топ-2. Топ-2-ге рақыпты айтам біріншісіне. Сеньор Цезан, Ажел, 69. Қанша зонада өліп кетеді деп ойлаған едім негізі. Топ алған команда. Скаф, Хантер, Excel, 69. Контент мейкер басшылығында. Так. 12 килл. Топ-1. Сеньор Цезан, Ажел, 69. Азам, Кайфарик, Санчо, Шутник. 10 килл. Топ-2-де. Шах, Сайдал, блок, Крем, 95. 11 килл. Шахтан. Топ-3-де. Топ-4-де Сенгале, Алик, Неу Гейминг, 6 килл. GKK, Райсон, Дәулет Ажапа, 1 килл. Рико, Феникс, Валик, Муса, Нукус Фэмилиден, 7 килл. Азылбек, 1 килл. Харикен, Скандер, Камран, Лопак, 0. Карло, Джама, Чечен, Балдасара, жақсы ойнады. Карло, 5 килл. 9 килл. Кандио, Мехрифан, Вайс, Авиано, Краб Official, Нукус Фэмили, тоқтатты бұларда. Азик, Кизаро, Соло Флекс, 0. Некробаба, 0. Экскюз, Мекос, Годзилла, 0. Эверест, Саяжен, Кардинал, Чики, 1 килл. Ислам, Адмирал, 0. Тигрок, 0. Герой, Кобра, 0. Ноптометр, 2 килл. Райрокар, 1 килл. Горизонтал, 1 килл. Гара, ПКК, 1 килл. Руса, Вишн, 1 килл. Next Auto, Султан, 1 килл. Скорпион, Паки, Only, Rolex, 0 килл. Так. Рейшбека, 0. Мабет, ЖК, 0 килл. Бізде не дейміз білмейміз ғой. Хантер дейміз па, Каф дейміз па, Excel дейміз па, 12 килл, короче. Цезар, Ажел, 69, Сеньор. 12 килл, топ-1. Шах, 10 килл, ең көп килл қылған игрок. Түркиялық игрокымыз Керкарапак. Ең жақсы игрок, да? Точно, жақсы ойнады Керкарапак. 69, ақыр килл ес. Чо там, Джиге? Зона қалай? Салам алейкум кетті ма? Мияққа қойған жібер оттың ғой. Яқшы, өлтіре берсін. Джиге, мынандай көрсетіп өтемін. Результатларды. Мен аяқ қарам ол жерттің ғой. Екрам аяқ таппылам екен ғой. Депай. Алейкум бадырбай. Даусыңнан
Что там, Жиге, давайте кеттік. 80 лайк басып тұрады. Мен қазір сразу бактыларды урлап жіберемін. Сразу матч бастап кетеді, иә? Бүгін Порталай матч ойнаймыз. Айттым ғой, 20 минутқа жетпей сразу матч қосылып қалады дедім сіздерге сонша. Так. Давай, Жиге, ойынды қыздырамыз қане. Кеттік. 80 лайк қылайық. Ойынның стримін басымен зор болу керек, Жиге. 68. Давай кеттік десеңіздер 600 ящик ашамыз, Жиге. Open case қыламыз. Кеттік пе? Зонаны астен қылуға болмайды, Жиге. Зона сол нормальный. Зона пиздец болғанда қалай, Жиге? Короче, қарсыластарыңызды қалай отсоттамақтыңыздар? Атларын көре аласыздар ма? Аты қандай шығып жатыр? Аты фамилиясымен қандай шығып жатыр? Басына атымен қол дейді қой. Ондай тем 1 тем 2 болып шықты ма, шықпады ма, Жиге? Сол керек болып тұрман главный. Қарсыластарыңызды білдіңдер ма? Жетпіс үш, Жиге, от души, ебать. Аты жоқ па? Болды, зор. Нормально, иә? 74-қа, Жиге, соны 80 қылайық кеттік. Қазір мен уже сіздерді күттіріп отырған жоқпын, мен күттіргім келіп отырған жоқ. Короче, мен екінші аккаунт пак болып жатырыпты. Сол турда болды. 75 па? Нормально. Ивент ерангел қойсақ. Ивентке андай үлгермейсіздер ма, Жиге, ивентке? Бірақ қой енді қазір 76. Ебать, зор. Нормально, иә? Болды. Онда мен ашоттан, Жиге. Мына аккаунт кіріп болсын деп. Кеттік. Тайын тұра беріңдер. Пак ойнағанда болады дейсіз ғой. Так, сказал нормально. Не болған, түсінбедіңіздер ма? Зона тезгеп болады па? Короче, флайерген қостым. И одан шексіз қойдым. Кеттік. Окей, айда. Я, азыз. Сөйт. Сезаға киіп кетемін да. Ау, бұл қақтан келді? Таң бас. Кетшік бол.
Өткен ғой анау. Мен тастамауым керек эле. 891, 85, 69, 891, 85, 69. Кет. Қайдағы ивенчиге? Трак. Екінші матч. Эрангел. Қайде? Қандай? 890 неше? Let's go. Ивент не істейсіздер? Лутың жетіп тұр ғой жерге. Лут нормальный болып тұр. Орын бар, кіре бер. Так, мынаны былай. Орын бар ғой, давайте чек. Былай. Мен жаққа. Тастаған. Ал, толсақ кете берем чеке. Шақ деген аяз жіберіп бірақ матч. Шақ, право шақ. Жеге попа тастағыларға душына рахмет алға. 2500 ба? Мырза, рахмет, мырза. Телеші. Изи, вот, рахмет. Малыш. Так, кеттік.
елу бес. Жеге уақыт жетеді. Бірақ дегенмен тез кіріп кетсек тезірек басып жібереміз. Open guest, ауа. Одан, рахмет. Короче, open guest стримді ашу керек қалайда. Сіздердің алдыңызда мен бір өзім ашқанда. Біртүрлі ғой жеке. Сіздермен ашып, сіздермен істеп үйреніп қойғанмын. О, видео монтажы кейіннен де істеуге болады. Ой, Азам, рахмет. Қарпастан бәрін ғой емесен осындай. Леза. Қарпастан бәрін қойса. Қарпастан бәрін ғой, қарпастан. Давай. Рахмет, мефне. Кет. Ауада үйренген құрметті ағайын. Үш үміт қалды жеге. Кірек қане. Esmedi. Evet. Ja, kit hipster giga. Perfect kane kaynar. 891, 85, Нормально. Oldu. Жаңа түсіндім балам мен. Санча не істепсің? 20 жыл алынғанға. Думаю, ондай болмайды енді жеге.
Лапар Давронун баласы келген ба? Жиге Лапардан балалар келген. Нормально, Жиги. Кеттік. Уақыт болды ма, Жиги? 20:45 па? 20:45 енді болды, ә? Мындай айди жасаймын, бірақ бұл уақыт болды, Жиги, мен басылам керекпін. Басылам керек, Жиги, басылам керекпін. Тексеруші керек, нормально. Al, 15 секунд уақыт. Матч басталды. Let's go, match. Ladies and gentlemen. Жеге мына жақта телеграм канал, телеграм групп бар. Қосылып қойсаңыздар болады. Ту-ту-ту. Так.
Нормально, да? Тихо. Зона увеличилась, зона скрыта. Al bizde Enkes, Kef, Anteler короче Цеза, Жата Кеф, Харикен, Меколз В, Шенеде из Яслбек, Палестин, Фемели, PGR, Respect, КВС, КЖТ, Цеза, Дроп отсюда общага тарепке, Кер Каракалпак Ясная Полена, bir командами слоты бердик бар спота жерде спот деп атайт. Урайттым ба жерге 20 команда 35 игрок. Патусайк. Yazdı bizler VGR yoruklar menen kızık koyamiz. Oa, Патусайк. Патхан респект игрока VGR yoruklar üstüne жеңіп шықты. 19 команда 63 игрок картамызда. Ал бұл жақта XS Black Boy, Хантелер өз жүрісін баса жерге ұқсайды. Олар шайып. Тарепке Общага тарепке жүріс бастау керек еді, қайта. Бұл жақта Цеза. Салам алейкум деп атыпты шейхқа. Келе берсең болады деп. Шейх. Not Firdaus пенен. Түрі алған. Black Boy. Eros. Бұл жоғашын өтті. Цеза. Everest. Senior. 69. Кішкене камерадан Цеза ойна. Урати спортировка Everest. Цезада минус. Everest нок көшіріпті. Ал жақтан үскендермен Not Firdaus. Қызықтың бәрі Not Firdaus'тан ежен қалық. Екі команданың ортасында шорлайын деп тұр ұрақта. Қарақалпақ. Бірінші команда бұл, 20-шы команда, екінші команда ақыры кіріп қойған Not Firdaus тарапке шырылып атқан граната Қарақалпақ тарапынан. Біріншісін кіммен басап, ақырысын кіммен тауысып жіберген қалай кетті. Жиырманшы команда бастырып келуде. Оның ішінде Кен, Кэп, КХ, Контент Мекар Цеза да бар. Not Firdaus. Ал. Салам алейкум олай деп тұр. Ей! Not Firdaus. Қалай ол, Кеу алдың же поддержкасы, да? Убай. Ага, вот. Ебать, Искендер. Ал, өзінің айлары. Кэф. Офишал командасы келді. Контерлер тарапке. Ошақ. Ренжеттің сен, ренжеттің. Өкпелеттің Цезаны бұраталы қапа қылдың ғой. Шақтан және супер ойлар көреміз ба? Сен, я. Біздерім қап қоймайды деп бірінші командайым. Қосылмайтын жерге қосып қалайын деп тұрды. Көреміз, көрдім. Бірінші команданың қолы жоғары келер, Сен, я.
Sport 23-ші, 20-ші бірінші командалар жүзбесіз келуде. Жерде сеньор, КФ офficial игрока. Связа минус. Сенай, бұл жақта 2 килл қылған Мурат Спорт капитаны Эверест. Әзірге матч командада әрекетлеп отырды. Искендер. Сенай тарапынан Мак. Солдың жағын өткен байқамай алған сияқты. Авена. Райс. Авена қыздар сындыратын машинасымен тұруда. Позиция өзгеріп отыр. Илья. Зонаға әрекетін. Яқ, позиция это. Райс. Эверест. Ё-моё. Авена. Ражиктың қыздар жақпайған сияқты. Эверест. Сол ма? Сол керек. Ой, Райс. Әкең аузы тезірек айдасаң болады деп тұрып атқан шығар Авенаға. Ілхам оғалың жақ. Тортиптің балалар жаман ғой. Екі команда бір-бірінің минустан бар. Олар өз қатешіктері себебінен минус болды. Ал. Ортада құрдан-құрға бірінші команда минус болып кетейін деп жүріп бар ғой. Қаралпақты жаңа қайттым ғой. Қайдем ай берес. Ой. Авена. Смакер. Эверестке қарсы. Матч команда МКФ офficial игрокалары бар. Өзінше команда жаратып алған, енді КФ official да ба? PR көрсем жеге. Кет, 100 қылып тастайық жеге ағайда. Рейд қылымыз керек біз. Майт нау. Біз команда соғыс игрок. Айттым ол бұл терминал. Ой, шах. Эверест тараптан. Камбэк. Камбэк па қалай? Реванш алды десет. Қандай қорлап еді? Алдың уақытта. Эверест. Сені. Ти. Изалты өресің сен? Зона қандай екен білесіздер ме? Жеге, 32 игрок үшін масқара деген зона. Авена. Кетті, ә? Класын тұратын машинасы мен. Парабой, Конста, Кинг, 95 регион. Ой, айларда жүріс бар.
Nazar. XPS. Carlo. Finest. Ебать. Юкетта. Вау, командовался правой. Эй! Бейжинге рукларам, дел лапар командасы руклара. Жига. Лапар crazy. Но тиарым мында. Атың алды бе? Vision, Карабай. Ой. Bizim Парабай кетіп қалды. Ганди Girl, была. Как описал команду Билкора? Райс, АЖТ, Агана. Салам алейкум, отпозона. Тоз команды мавиши гурак. Сіз сұраған. Кер Каракалпак. Алдыңғы машин топ 2 болды. Достойный топ 2 болды бірақ. Мен тұрып алды. Қызым алды. Көконда тұрзым алды. Жаттан Анвар, Чечен, Карло, Жама. Және алдыңғы матчтан топас кебет және қазіргі матчтан топас кеп атыпты. Көпшілік еурокларым сондай атыпты. Бірінші матчта кімдермен түсіп, азарам сондай болады. Так. Слишком тебе. Ой, Анвар. Карло, кайфарик. Вот ошибка. Ой, Карло кетіп қалды. Енді зона. 17 команда пайдасына. Алдыңғы ойында 17 команда жеңісі болды бұл жүрсе. Бұл кезде Карло жоқ, таза Карло бар. Құрамда. Ертерек өліп кетеді бар онда. Жұрттар респект еуроптар еп қалды. Шахризаттан қандай жауап? Шахризат өзім деп тұрға. Маған кетер, маған да. Респект. Жаңа ғана бастырып келген респект. Енді бізден 5-ші, 13-ші, 13-ші командар. Жолы қосулары 13-ші команда. Баттусак, Шахризат. Так, ер Карапак пәтілге батырыпты. Респект командасы өзі жүріс қылып, өзі мен суып кетті. Себебі 2 адамлық еді. Бұлар. Қаншалық көзі минус болатқан жоқ. Бұл ер Карапак. 5-ші команда. К7, X5. 2. Карло және Нок. Саяжин. Я, Шахризат. Шахризат деген құтырып тұрғай ба? Үсіпатпен бар. Минус өп кетеніп тұрсаң, сонша абыр ойынды. Байт, Карлоны және Нок қылды ма? Шахризат.
Zonaga ketganimiz ma'qul degan siyoqlar. Ikkita Chechen. Voy, granata. Ебать, men oldimga tushdi. Kayfarik yeb salib qoldi. Yes. Mashinadan berib ketgan qarasa ichiga. Ашық жерден білем екен. Эверестен лапар crazy минус. Как серьезно. Ой, Женилак. Кім? Шахризад. Базар. Я геройлары жақсы. Жақындық family. Hamda Musa Hemer. 4 komandanın ішінде. Жата Вена. GG'ye Jen'e жетіп келді. Ойын соңында шекем. 69 Jen'e бар. Бұл енді асысында. Сезамен емес. Есімде. Senior қалмасына ұқсайды. Сезаның орны. Чечек көрінбей қалды қазір. Жүрсе етіз. Сіздер көріп тұрған 4 команда қалды қазірде. 2 дуо, 1 соло, 1 трио. Кавена. Шаңқалатта зона кіреді. Уйбай! Сәжин ұстап қалды. GG'ге енді ойын көрсетіп отырды. Дропта қисайумен суда черекке асылап. Сонана GG'ге пайдасына. Келі ма? Сәжин. Бұл жақта әжік ба. Асқан сайт салғаны. 3,6 игрок. Лига burada oyun ақында подарка игрок қалмайды. 9 family. 6 Devil Fighters. GGK. Ебать. Минус. Екіге 3. Yok bitti. Так. Ассалаумалейкум warahmatullahi wabarakatuh. Болды жеге. Rebать. Ебать. Ойын деген зор отыр. Эверест, Цезар Senior 69 және бір мәрте топ-1 көрдік. 13 ал. Мұса, Титан, Фарик, Легенд. Туркил, топ-2, Ханза, Саяжен, АЖП, АЖГ. Туркил. АЖП, АЖГ дегі затып бай тұр мені. Ажета, Авена, Райс, Канди, Гарл. 5 килл, Коко, Кайфарик, Шахризад, Шутник. 4 килл, Анвар, Джама, Карло, Чечен. 4 килл, Крейзи, Руса, Розен, Вижен, 6 килл, Паха, Патусай. 5 килл, Сенгали, Шерали, Флекс. 1 килл, Парабой, Кинг, Понстар. 3 килл, Excuse me, Меkozбек, Годзилла. 0, Арман Лозер, Паласиньо. 3 килл, Джонсон, Натан, Соборнио. 5 килл, Евгений, Дилер, Нью, Жита, Ньюайс. 1 килл,
Pakistan İskender anonim pergerator 1 kil, Mirza Yukuzeki 2 kil, Blagerusha Bekboy 3 kil, Hareket Nekroba Said Jejak 2 kil, Hareket Makaka Dragon Arzubayev 0, Kokol Draka 0, Hasselbek Fire PB Kimanashili 1 kil, Hakim İslam Dragon Sayno na bloke 3 kil, Muhammed Yoktara 3 kil, Abu Baki 2 kil, BJ Sherhan 0 kil. Hunter'lerden yani Everest'te var olsa sonunda 11 kil. Tesla Senior 69 13 kil. Jennifer Martin top 1. Everest 2 kil игрок. Город спорт капитаны. Diğer Kayfarik. Jennifer Martin var. En жас игрок. Altında şut gitmedi. O diğer Avrupa игроктар ayırып отыр. Everest ya. Keldim командасы top 1. Top 1 керек па сіздерге деді ғой. Жеге. Короче. 100 лайк болмаса емес. Бастырмаймын бұл матчты. Епа. Я сейчас. Шүкір болады қалай алмат онымен енді қайдан білейін әйтеуір бірдей ғой негізі что там жеке короче 88 лайк па соған 100 лайк мен наразы болып тұрмын ғой 2 сағат болды ғой стрим жеке қалай 100 лайк жоқ хотя 1000 лайк қыламыз деп адамға қуантып қоясыз өтірік иә өтірік қуантасыздар өтірік ал деді мен отырмын ғой жеке сіздерге ертерек ашып беріп 9 жаңа жатыр 9-дан жаңа болмай өтіп жатыр или матчтар алдында емес па кеттік жеке 91 91 кеттік 100 жеке мен мына жақтан сіздерге матч ашып даярлап қоямын Так.
Басайық, жеге. Давай, жеге. Зонаның скоростын азайтсақ. Қайта жеге, мен күшейтіп тастадым. Несі қайта зонаның ішін келіп топ айдап жүрсің ғой. Саған нормально негізі. Тездету керек. Жеге кеттік, короче, 96-ға. 100 қылмадық па лайкта. Мен уже ашып даярлап қойыппын ғой. Let's go. Уақытыңызды өзіңіз аласыздар. Ладно. Кірің, жеге. Білмейсіздер ма? О, кірмейсіздер ма, жеге? Кірің, давай. Жігіттер қалдыңдар, жеге. Еба. Ебать, жеге, кірмейсіздер ма? Болды. Қазір. Лайк қайда, жеге? Лайк қане? Лайк қане? Айди қане дейсіздер ғой маған? Лайк қане? Мынау бірінші матч емес, үшінші матч па? Үшінші матч жеге. Айди көрсетіп қойды. Жеге. Лайк қане, лайк? Дедім сонша, лайк қане? Қалай болады екен, жеге? Кет, жеге, 110 лайк. 100-ге енді қанағаттанбаймын, жеге, 110 лайк қылайын. Сонша күнме жалынып тұр, бағана сұрадым, 100 лайк деген дұм, сонымен отырмыз жерде. Бір 110 қыл жіберек, жеге. Мен күніме лайк сұрап отқан жоқпын ғой, почти ұлыма. Давай дедіңдер, аштық болған. Болмаса, қаммеңізді қаратып қойып отырмайын ба, яшік ашып. Басқа нем болғанда, жеге. Давай, жеге, 110 лайк. Басып тоқсайық, басып. 10 лайкты айтып қуанып, өтірік алдайсыздар енді, да? 100 емес, сіздер соққа дейін 200 болып, 200-ді басып тастайтын едіңдер, жеге, 150 ұрып тастайтын едіңдер арқайын. 100-ге жете алмай жүрсіздер.
бір жүруді смело 200-ге тақалып тұратын едіңдер ғой. Не болды сіздерге? Дұрыс қой, 123 45 45 67 деген. Қалай қате? Анау дұрыс деймін жеге. Қалай кіре алмайсыздар? Қайран қаламын. Жеге, мазақ болып отқан жоқпын. Күлместерге жалынып тұрмын, лайк та айтты, жеге лайк басып қоламасаңыздар болмай тұрыпты дедім ғой. Сіздерден сұрадым ғой, күніме жалынып. Лайк басуды ұмытып барасыздар, соны есетіп қояйын деп едім. Басқа ешқандай ойым жоқ. Давайте жеге 110 лайк қылып жіберейік соны. 105 болып тұрыпты. Мен ашып қойыппын ғой міне жеге. Тек ана жерде ашып жіберемін, ID бар көрінеді. ID анау қате 1 2 3 4 5 6 7 8 7 деп қойыппын. Ондай ID болмайды ғой, ойланып көріңізші жеге. 1 2 3 4 5 6 7 деп жазып қойыппын просто. Біреулеріңіз ішіңізде теріп жүрсіз ба? Төрт лайк басып жібердім жеге. Әрқайсыңыз баса аласыздар ғой. Екінші, үшінші аккаунттарыңыз бар ғой жеге. Ашып алып қиын емес қой. Бір ашып қойыңдар жеге. 107 болды. 110 қыласыздар, мен сразу ашып беремін. Мен сұрамайтын қылып тастамайсыздар ма жеге? Ойыңа қарайықшы. Не бір ақ көкіректеріңіз бар екен ғой, 110, 1 2 3 4 5 6 7 деген бар теретін. Кеттің онда, мен турасын жазамын. Так. Санап, даже сани алмайтындай болу керек қой жеке, ертең. Яш, айтып қойшы. Ойбай.
Айттым ғой, мен не бұрын кіресіздер, ә? 53 игрок қаяқтан келіп қалдыңдар? Тоғыз 13 02 67. Паролга старт. 63 игрок. Зона тез жүреді жеге. Салып берем. Не вот, сонша. Ютубта жазып алған ғой. Короче, жеге ана қарпақ шарт жазып алайық. Қарпақ шарт деп қарпақша байрақ қой. Мен сіздерге қарпақша байрақ қойып қойған десеңіздер, қарпақша байрақ қойып қойған десеңіздер, мен өзім барып тұру жасаймын жеге. Точно. 83. Салып берем, оны қайда азға бересіз? Айт, сен ғой деп арқайын ұмытсам. Так. Айтып қоюға болады. 91 игрок жеге. Кеттік. Көп адамдар матчтарымыздың болып кеткенін білмейді еле. Болды. Өйтіп әзілеспесе жүрегі ауырады ғой. Жүрегім. Так. Тоқсан екі игрок, 13, 02, 67. Шаша. Түркияның игрокі жеге, оған давайте кір, анау деп айтатын адам жоқ жеге. Өзі біліп, өзі кіре береді бар ғой. Мен тілін түсінемін, мен өзім хайранмын. Тоқсан үш. Анық айтайын ба, еле 5 минут бар жеге. Бірақ 94 болды. Қатыратын сен бе. Тоқсан бес игрок. Вип бар екен ғой, ә? Сәт жоқ болып кетті деп өтті ғой. Тоқсан бес. Ничего. Короче, болған мындай. Амек тастаймыз да. Скорпион жоғал. Короче, бір игрок керек бізге жеге. 100 болмай тұрмыз.
білесіздер 100 болса қалдырмасаңыз 54 минут алдынан толды. Болды. Ассалаумағалейкум. Ескерту жеге. Пантерлер 2 матчқа тарата топ ойнай алды. Кім тоқтатып қалады? Болды, қосып қоямыз. Короче, біздер стримдеп па? Архайын, иә? Қалпаншыға үмітшіге. Мен кірейін сақылып тұрса деген қалай кетті ол? Салып тұрса десей? Қайсы? Қанықлау. Қайсы зор? Әлбетте шеп жақтағы, иә? Басады ойлап кетерсіздер. Фантом. Астында киімім жоқ қой сен, иә? Жеге, каналда қалатсақ экстра кем, жеге. Так. Қалас. Ода. Саат. Ал. Самолетіміз парваз етеді. Ой, мен қайтын жерім қатырасың. Шайқын тұратын едім ғой. Алдын қыдырып жүргенде жоқ бар. Мантері раха. Бара XS, Ивай. Асықпай, әмме жақты бір көріп шығамыз, себебі әмме жақта қайтып қалады. Бүгінге рожекті маса береміз, ақылы. Сұлу бір көрсеміз. Он үшінші Dead Squad сигруқтарыңыза егіз, лайк, елдар. Ал. Эй, сөгінбе, атаң бассың. Сөгінбе олар. Так. Ешкім тұрғызуға келмей ма? Флаг, мат.
Мать игрока. Раз выбэк, ног. Лайк. Тоже так. Да, с игр и полтора. Без этого полда. Смесь регион. DS Аза. И Сингалида тоже ног. Затон Аза. Женя. Oynadılarsa egoist nok olacak. Bu da İslam. Пригиб шамаса. Ну, olacak. Ha? İslam nok. Хасин. Olacak. Tamam. 23 команда 38 жүйрік. Бізде матчымызға жүйрік кірген. Дегенмен бүгін басқаша ойларымыз. Өзгеше темпте. Жия бұл жақта эксклюзив игрока. Вейп қалып көл. Бетон команда қарсы. Олар бүгін ойынға қайтуда. Так. Бұл 2x емес 3x жеге. Жел. Ой! Минус. Вейп қалып көлгер бұланам. Жел. Жалғыз еді. Майгар. Минус. Вейп қалып көл қол оқылай ойында. Антеллер, біздерді ұмытып қоймадыңдар ма деген темппенен Рашыққа және де қыздарға үшін келуде деген маған мас қарсыластар табылады ма? Іздейміз. DS игрокlar бар. Аха. Біраз игрокларымыз зона сыртында. Маған өкпелемен жеге. Жеке. Зонаның құдіретін көрсетейін сіздерге. Жеке. Жаққа дейді. Аха. Састар жоқ. Тоже. Уже чисто. 18 командилі бір игрок. Аназиас. Бұл Тиар Каракалпак. Бізде 18 командилі бір игрок барлығы. Хабарласуда. Метриван. Патхан. Тек қантерлермен ойын барысы. Сингале. Жақтан.
69 Senior, Everest hamda Ceza. Top 1 bilmay turgan komanda hozirda. Bugungi o'yinda Ceza hujum emas. Senior esingale emas. Fight. Yes. Снайда turib ulgurdi. Qasim. Sen bizga ekan. Everest. Senior. Bu jaktan 60'a Final Block, Biba Fire 60 komandada keldi. Endi Rasulbek nesiya oladi? Kimanda Chile Senior buloq bo'ldi. 60 komanda. Qanday rahatda. Olti komanda qarab Shigurjak. Zonamiz g'ana, zonamiz bo'lsa bizde. Barishliq qo'y. Просто zona boshqa qo'yilgan ekanda. Ne вот mana yerda ko'rik. Yana. Ivan. YouTube siyosatda yuribmiz har ekan. Şeyde. Üçüncü komanda. Knock. Ivan. Egan Lotilo. Doni. Egan Lotiloni javoladimi? Doni. Sezamiz. Alfa. Dragon. Iskender. Kerperov. Egan Lotiloni Doni en iyisi pilot. Alfa. Ya. Ne koyayım işte onu. Doni. Тут команда жить игрок. Есть, haydi buradan. Az ko'ring jiga. Ashi bunday. Endi salqin chidamay turadi. Shundan keyin KSP jiga 600 yashiga ashamizmi birgalikda? Qo'llaysizmi? Prakpa. Jiga, давай-то qo'llaylik qani. 600 yashik. 600 case. Qiziq bo'ldi, birinchi marta. Kama. Шутник. Кайфарик. Hozirda yoshlarda. Kerkal Pak birinchilardan zonada, GKK ikkinchi. Web. Kef. So'ya, qantalar. DS Rasulbek tarafda Aydin Jilon. Bu Lucas Family demi ko'rmayapman. Mumkin zona sotib olar. Yo'q. Eng zonaga kirgan vaqtda keyingi zona osilib ketgan o'xshaydi. Cheklarimiz. Men to'g'ri Lucas Family'da Kerkal Pak, GKK. Qanaqa yursiz?
GGG, Кияр Каракалпак. Иә, Айснок. 7-ге. Кайфарик нок. Бұл жағдайда шығып кете ала ма? Шақыризақ тұр ғой бізде, себебі шотник бар елі бізде. Кияр Каракалпактан. Любой жерден алып шығып кете алатын. Сәжин ақыры игрок. Шахризад тоже ақыры игрок. Ой, GKK де жеңіс. Әмде 12-ші команда. 21-ші командадан терісі. Рыш, Лазер, Амирхан. Мен Нокис Фэмили деп ойлап едім бар. Дэмзің тұта себебі жақын жерде адам. Командар болады. Флантерлер менен Вип. Не садыпты. Амирхан тұдайым. Жақсы. Бұл мұнда. Зона болса мұнда. Секунд. Sakon, badakon, bәрі кетті ма деймін, Айдос қалды. Такон қайда? Айдос, өз жөнлесін өзгертуде. Ойын үшін, команда үшін. Азады кил қылмаған дегенмен командастары қылды. Өз үшін. Хотя бір екен қылып кетейін деп, ә? Два еруктан зүзген командаға келді Айдос. Командастары уже 7 кил. Өзінде жоқ. Өтік сәя салған. Жақтан. Давайте. Open case, давайте, Джига, open case болон, да? Чё там? Онда, open case болады, Джига, содан кейін 600 ящик. Мен қалаға жазып көрем. Джига, тайланат сыя 600 ящик. Ал, мына финалды көрейік қана. Бай. Вип. Сеньор Эверетт және бар ойна қанашекем. Әна келді бірақ. Сайноблок кедегілер. Және тұр ғой ойна қанашекем. Топ 5, а? Топ 5 есть уже. Айдос. 2 кило. Эверетт, 69, сеньор үшеуі тірі. Цезаның командастары. Дониге. Дони келді. Мехрибан, Дони. Қарапайым қарекеңнің командастары екен Мехрибан 19. 5 кил. Ай. Эверест. Ой. Үбә.
5 команда. Одан бөлек 6-шы біздің матч командадан бөлек 10-шы команда бар екен, иә? Одан бөлек еще 2 команда. Эна бар, бұл жақта VIP, Айдос, Елетірі. Ой, Хантерлерден. Что за мехриван, что ли? Әр жерде ғой, 5 килл. Және Нок, Эверест, Хантерлерден 69-нан жақсы. Жүріс, және бір мәрте көріптіз. Эна, Хантерлер. Ебай. Кэстандония, ақыры кірбірақ. Өзі көрінбегенде. Так. 69 Хантерлердің. Ең айырылған бірі, 10 килл. Сіз аттен, ә? Ішің жанат па? Жақсы шүкір жеге алмасыр ма? Болды. Қарпақстан байрам қойсаңыздар жеге. Ебайт, бағана алып түстім жеге. Алдыңғы матчта. Сонда ойынның дауысын еспей отыра бересіздер ме? Айтпайсың ба соны маған етіріп? Ұмытып ма? Ойын дауысы бар ғой негізі жеге. Сонда менің даусым автоматтың даусымен бір дейді, ә? 3 команда игрок. Айдос, бұл жақта Эна Зеос. 69 және бір мәрте жүрсіз. Айдос. Ақырына шейін келді, әне жеге айтты ғой. Айдостан жат шығады өзір. Эверест, 69. Бұл жақта VIP қалды көл бүгін ойынға айтуыменен. Ойын соңына шейін түрі қалды. 5-9 килл. Қаптастыр. Басағанда айттым ғой. Айтсың ғой? Толмейсе айтпадым, специально айтпадым толмейін, ә? Ойын жеге, башыңызға солмайтын. Ойынмен бәліп алқын. Және топ айдайын бұлардан. Соңынша қызық моменттерде ойын олшып. Қосып көз жүрістір ғой жеге. Короче, Эверест, Цезар, Сеньор, 69. Эвересттен 6 килл. Цезар, жоқ аттен, Сеньор, 0. 2 килл, 69, 6 килл. Жеге, давайте, қазір. Бомбас, Open Case болады. 150 лайк қылып тұрыңлар. Мен себебі азарында результат естіремін. Тектермен басқа аккаунтта көруім керекпен. Айдосына көшеде емес па? Қайсы айдос? Көшеде айдос деген бала жоқ. Жеге, қазір мен результат естіремін. Сөйтіп және басқа аккаунтта кіршім керекпін. Себебі бір атымыз бар, бір ағайынымыз бар. Өзіміздің ағамыз ғой. Жеткізіп бере алмайтын ғой. Өзіміз ағамыз бар. Сіздерге қызық болсын деп Қарпақстан стример деп басқа жаққа берме. Өзімізге береді да, сіздерге қызық болсын деп. 600 open case, 600 ящикке ашам сәді жеге. 600 классический ящик адаспасам. Қазір көзіңізбен көресіздер. Давайте, кеттік бүгін деп тұтты жеге. 150 лайк қылып тұрайық. И мен сіздерге әзір өздерді істіремен. Қайын болып тұрыңлар, ә? Айланып келіңдер. Айланып келемедісіңіздер. 600 ящик не түсетінін көреміз. Жинасам қандай болады екен дейтілерсіз бар жеге. Томаттың даусын ішінде шығады. Шоққыш. Осындай болып қалыпты жеге. Ұмытып кетпейін тағы. Ойынның даусын осындай өшіріп тастаймын. Автоматтың даусы шықты, содан өшіріп тұрмын. Жаңа оқығанбыз ғой соны. Эверест, Цезар, Сеньор, 69. Және бір мәрте 3 матч қатара топ қойдым. Уже сағат 10 болайын тұпты. 3 матч ойнап болдық, ә? Ойын ерте асасы сіздерімді. 7 жарымда. VIP қалды көл игроклары бүгін ойында. Сакон, Еркін, Нигар, Айдос, 9 килл. Топ 2. Жасик, Баки, Зеус, Близзард. 3 килл. Мехрипан, Риш, Дони, Маршал. 5 килл. Сайнан, Аплака, Тиман, Шида, Бейбі, Шах. Жақсы. Бірақ сәл түсінбеушілік бар ма қалай?
сәл үркіп тұрсыздар ма топ 5-ші команда қайта нок қылып жатсыздар ғой ойын соңына шейін келіп жатсыздар ғой не болды сіздерге құжат жетіспейді что то абы нотаметр Карло 8 килл Карлоға команда жоқ что то Цзэжин едіге ажаға 11 килл Мирхан Лазар Реш Павгер 4 килл Қасин Ислам Асылбек Исенғали 5 килл Яркар Галпак 1 килл не болды сіздерге Оңай пока Мадара Чичики потом Тимур 6 килл Виджар Драка Кинг Мекодзе Страйк 0 Каралпак Искендер Альфа Драгон 2 килл Харикен Мырза Бойка 1 килл Патхан Мусай Джохан Цеза бұл басқа цега жеге Спайк Цеза 5 килл Джема Азиз Сайт Джеджи 4 килл Пролекс Легенд Мага Аманай 0 Забуза Рахим Фалишар Кэр 0 Пекрус Погачерхан Шираля 3 килл Андрес Агрессор Алик Блэкбой Ажель Дебат Боба Адмирал 1 килл Аза Флайт Элдар Гос 1 килл Сопер Нео Ранго Эрикс Арио 0 Армат Феникс Нео Палесин 1 килл Айвено Кандигал Преш Райс 2 килл Эверест Цезан өзі 69 senior 3 матч қатар топ 1 14 килл сонысында Цзэжин 2 пилған игрок не жақсы игрок кім екенін ұмытпай Эверест сен ақыры килл есі Эверест және топ 1 алып кетті командасына қайсы Айдос көшеде Айдос деген адам жоқ па шала отырасың осындай стримингде көшенің балалары болса көртілді Қарпақстан байрам қойың жеге Қарпақстанды қойыңдар мен өзім сондай сөйтіп қабылдағанды жақсы көретінмін друзьяң бәрі Қарпақстан толып кетсе екен жеге қазір мен басқа экранды қосып тұрамын сіздермен байланыста болуым үшін иә так мынандай қылып тұрамын иә сөйтіп короче мен даусым бар осы шығар енді open case'ге тайланамын жеге open case ай сала ма қазір так жеге open case болacak 600 ящик қолдап тұрасыздар ма ебать қазір басқа код қарап отырмын жеге open case қылатын
Круто, жеге, офенкес. Что там? Біздерді командамыздан шығарып тастап тастады. Біздерді не? Біздерді жақсы, асыл. Тамам, осылай ма? Брат, телеграмма блоктан шығарған. Жеге блоктан. Керек емес, атлар не қала берсеңіздер. Не дейді? Андай рандомный аккаунт деп андай керек емес атлар реклама қыла берсеңіз бар ғой, тағы да сондай бір лотерейный сондай заттар қыла берсеңіздер. Блок. Енді індетқа блок қылғанымды білмеймін ғой жеге. Жетті ғой нормально. Өтмесін болар. Менің бір ашуым келетін, ашуым келмей қойсын жеге. Қазір, короче, мен OpenKey салатын аккаунттан. Ебать, түспей қалса. Түседі, неге түспейді? Жеге мында. ICF спортта ойнайтын ағаларымыздың бірі. OpenKey. Че там, братан, өзің кіресің ба? Жеге мен бірінші марта енді мынандай OpenKey ашып жатқан. Какие-то друзья қосамын, Қарпақстан байрағын қойып кел. Сейчас Зекиев, атым Қарпақшы ғой. Мен қабылдаймын. Короче, жеге OpenKey қазір. Зор ойын көрсеттім ба? Көрсетесің қазір, мен азыр зор ойын менен болайын деп жеге. Көрсетейін ба? Зор ойын. Өздері қабылдайды, өздері қояды. VCP спорт жеге. Өтсеңіздер болады, VCP спортта. Өттімдер ойын көрмейді ше? Қойып тұрмын. Қаққа қарайды, не? Яшық қайда? Бейсіге тұрды қойды. Ебать, жеге. Көрдіңдер ма? Алла. Сондай, сөйтейік айтпақ. Сондай заттар айтып отырмын да жеге. Не успокойтте маған тимей тұрмын жеге. Ойыннан алсын шығарылып кетті ғой. 217-сі бар премиум. Премиум уақыт келмепті бірақ. Тағы 677 үстіне қосу бола ма екен? Қанағат етпейсің ғой. Ого, рахмет жеге.
Сондай ма? Екі не ма? Бүгін аша ма жеге open case planning тұрға? Ағамыз open case құрылы кетіп қалға. Давайте басқа кітабы. Мен не алдыратын? Тұрады. Қазір. Бұл не болады жеге? Open case planning тұрға. 677 ясық жеге білмейсің ғой? Қойта. Мен шанс следующего уровня дейді. Как? Осы келдік. Классикадамыз. Ал. Біршіге үмет. Уже жүректі басып даярлап қойыпты менімше. Нормально емес па? Дұрыс қылдық айтым. Ağız асып кетіп алдырап қалып та жеге. Елі. Кейін асықпай видео шығарамыз. Мен бір өзім ашуда мән көрмедім жеге өзіме. Өзім ашсам бір түрлі. Кеттік па? Қане. Міне 677. Бірінші. Let's go. Қайты басайын. Мәні. Баги түсті. Тойға баратын тупли түсті. Көмес. Yani серебра. Айшы, уже жүректің бір 5-тен 1 ма, 4-тен 1 ма бөлегі не қылды жеге? 7 яшық сол ашайын ба? Карнайш. Азашым. 10 пропуск. 15 пропуск. Қоя ғой, сен демді тоқсай жақсың ғой? Бірден бассаңам, толсынбайды бірақ томені. Соң өзінде 400 қалады. Деп, жерге тигізбей жіберіп қалатын еді. Сындай кайф еді олайын жеге. 7 рет ашайын сондай кейін. 12-сін аштым қазір, ә? Ебайт! Мә! Міне. Ультра тактикасы қандай? Қане? Біреулік. Аха. 5 кейін 5 пропуск. 10 ба? Аяға. Так, қазір. Нормально. Кісім ұтпадым ба? Ештеңе ұтпадым ба? Қазір. Бұл ойынға қарайым. Чатты мұна жақтан көріп отырам, ә? Нормально. Сына. Яшки жібереді. Телеграмнан зоны кемейтін оларға. Біреуліктен 5 рет ашып. Аха. Мына наус жақсы кіп тұр. Короче, тоқтап тұр. Біреуліктен 5 рет ба? Қайтпашы ма оны? 5 пропуск олғаш. Болды, азыр. Үшеуіме болып қалды, ә? Болмаса саламай тұрып 5-өліктен пропуск пен. Қазір, не? Мана. 2 3
4, 5. Mә. Ебать. Мынау не бәле жеген, мынау не зат мынау? Мұнда 5 пропусткан. Аз ашама мұнда болуқтан қараң жеген. Ал, 100 яшық бар, смело жеген. Алты жүз елу тоғызы бар елі. Кеттік. 5 пропуск, 10. Өзі ашылды ма, есіп тұспа. Тұс. Мынада ештеңе жоқ, нормальный сет жоқ. Алты жүз алпыс, сөйтіп тезірек тауысып матч баса дейсің ғой, Карнеш. Короче. Кеттік, жеге не ашайын? Не істейін енді? Қайтып ашайын. Короче, және ол кетті. Мынау менің тактикам. Қып болдағам жоға жеге. 1-де 8 бола. 1, так. 2x қашқаныз да. Қазір 50-де гарантия береді. 38 бар екен. 2 рет одиночный. 639 ба. Бір, екі. Оп. Хорош. 44. 45. Юсты бас. Кейін ледникке бас. Аха. Мә киімсі. Енді бірақ өзіге ледник қой. Біздердің басы етіміз. Мына 50-ге жеткізген ғане. 50-де гарантияны зәт беретін. Қадірлі болсын ғане. 50-шісі гарант. Елуге гарантия есеп жоқ па? Елу бірге кетті. 2-де 7x. Оқтан 1 рет 5 пропуск. Сөйтіп, ізінен тез пропускпен 10-лық басып жібер. 10-лықтан 1 рет 5 пропуск. Ізінен тез пропускпен 10-лық басып жібер. Болды. Давай кеттік. 2 рет 10-лық па, 626 бар, жеге. Tot болдағам жоқ. Но не бәле, но шашқой. 101 болды. Ебать, нахуй. Ебать. Короче, 556 бар елі. Леникті басып, бір өлті 30 рет дейді. Екі, 3, 4, 5, 6,
жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Один очередь возраст и чеге. Давай. Мынау бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. 10. Тағы 10 ашайын. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Таппара түсетіндей. Буфетте қалғаныз. 20. Мынау не зат, мынау жеге. Коварная ведьма дейді. Наружу түссе, короче. Мынандай бір жіберетін еді ғой. Лаңа ма? Статусқа, Ебать. Индивация жоқ. Ұлықта атмен қалып. Үстің басып. Бір мәрте, Яқшы, атмен қылама. Ютсымыз кетіп қалмасын, ау айтыр. 1, 2, 3. Етік, атаң бассан. Короче, біздер Виктор тактикасы 27 материал бар екен еще. Ебать. Короче, біздер мастерская персонаж. Біздер Виктор дай қақтасам. Мында ғой. Виктор. Өлтіреткен сақалмен жүреді. Тұратам мына заттарымызды жасап тұрамыз, ау. Болмай кетті ғой. До конца ашамыз, жеге, до конца. Айтқаныңыз қуаттан ғой, кеспей отыр ғой. Ақыр ретте кім көрмеді леник түсіру тактикасын? Айтың ғана. Қақта біздің леник деген ғой. Жеге, давайте 20 лайк қылып түсек. ДП. ДП болса ДП. Қақта. Біздің ДП қайда? ДП. Кеттік. Нормально шашки оғансын деп тұрмын. Виктор дайымен кеттік ал. Берекесі деп тұр ғой. Ящике. Шитпен. Өтіңізсің. Қайдағы шит? Қатырасыр. Yes.
Телеграмдағылар хабар салып қойды ма деп. Ал кеттік онда. Онлықтан жібереміз ба? Викторға мұрт кигізіп жіберді. Мұрт? Шеш. Қайда біздің мұрт? Қақтан да мұрты қайда? Мұрт болмаса мүмкін емес қой. Рас қой. Ойбей. Мә! Жеге. Болды. Кеттік. Мен жібер. Төртте бес. 200-ге жетсе, 57 яшік па? Так. Бір. Пропустить аш дейді. Көргенмей қалды. Бір. Екі. Онлықтан жеге. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. 10. Короче, біздер 200 болды ғой, епай. Басайын ба? Текущий шансы 4-те 5 дейді. Максимальный уровень желания 5 дейді. Жеге, қазір 4-те 5 екенбіз. Так, киллшот мұнда. Киллшот қой дедіңіз. 423 бар қазір. Давай, кеттік. 2. 3. 4. Мә. Пайдасы отқан жоқ, жеге. 4-те 5 шанс. Төртте бес еді. Так. Мынандай заттар бар, ә? 15 пропуск сөйтіп толсайын тұрса ғой жеге. Ебать. Нормальный тактика айтынса жеге, нормальный керек. Олты атмен қылып, 100 үстін басып атмен қылып, оған ашып тұр. Сұна. Бір өлікте 10 рет ашайықшы. Қорқып кеттім ғой, меқа басқа қарап тұрым. Не зат мынау? Жеге. Мощный усилок дейді. Қызыл ма? Там қайтқан соң бар. Кичер.
Не бір сәтті алдық, Оп. Пу. Да, он рет ашайын деп тұрмын мысалы. Неше болды қазір? Азысып кеттің ба? Маска. Яқ, текущий шансы 4-те емес, максимальный шанс 5 дейді. 5-ке қалай барамыз жеге? Ауа, фул деп тұрыпты ғой жеге. Не істеймін? Мұнда. Болады жеге. 2, 3, 4, 5. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Еба. 392 var еді. Все, қойшы, шапашамайды. Фулға қоймай қалдан қара. 1, 2, 3, 4, 5. Екі, ебать. Ya не істеу керек жеге? 340x қалды. Жартысын жібердік почти. Ауа. 27 материал дайындық. Ебать. Бендіктің үстін 7 мәрте басып, олықты атмен қылып, үстін басып, атмен қылып, 10 ашып көр. Бендіктің үстін 7 мәрте басаман. Жеге. Кет, лайкларды басайық қане, ау, не өп кетті мынау? More like 10 Oropus бас. Да, желание не айтады, жеге, желание не істеймін? 4,5 болып тұр ғой. Нам не қайым мен желание. Дұрыс, мишканы. Өтіресір, ебать. Баспа дейді. Давай, баспа қойын, бірақ енді 4,5 болып қалды ғой. 10. Ана 4,5-дағы 5-ке барамын деген 2 рет айланып келеді 4,5-ға дейін. Шамалап тұр қазір. Ебать. Көтінде мишкадан басын айландыруға қарадым ба, жеге 340 уже жатыс кетті. Не істейін енді? Не істеймін мен енді?
шығып мізет ашамын басқа. Я премиум ашып жоқ басқа. Атына көрма. Біреу бар екен, бұйырған. Салам алейкум. Так. Не біледі, кейіп бәлет басқан бәле болған. Жоқ қойшы, қолы жерген басқан болған. Ебать. Соға 5-ке бармайды ол. Баспа отыр ғой деге. Бұйырға алады, я? Кеттік. Күшті қырека. Кетек. Жасопқа. 3 4 5. Не істесек, а? Назад ұсты ғой маған. Назад өскірейін бі? Давай, Джиги, поддержка керек. Давайте лайк басайық қане. Басқа клубтардан заман. Ебать. Ебать. Айту беріп атыр ғой. Ледник бермей атыр ғой. Есат баспай жібер деген зат басай, қате бір басайын. Ебать, давай. Акем берді ғой. 297 ма? Бір. 2. Еба. Ой, 2 рет. Онлықты. Пропуск пен аш. Админ беремін жеге. Неге өрмейді? Түскен тактика 1.80 салып беремін аш. 2 рет онлықты. Пропуск пен аш. Звез. 1 рет 5 пропуск. Күніме сөйтіп ғой жеге. Аха. Онлықты 2 рет 5 пропуск. Пропуск, а? 1 рет 5 пропуск ашамын. Біреу кетті. 2. Енді 5 пропускпен 1 рет ашамын. 270 қалды. Енді 260. Мә саған, я.
Лениктен басқа әр түрлі затлардың үстінен басып біреуліктен аш. Біреуліктен аштым ғой жеке. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Иә, жеке. Үйге желеу қалды. Қойып тұр. Несі, ондай ақыл қорлар көп жеке. Леникке басып тұра. Сөйтіп, юзге бір кіріп аласыз. Кейін астында серверға басып тұрып, кейін ашың. Леникке басып тұрып, сөйтіп юзге кіріп аласыз. Я, мынау простой аккаунт емес жеке. Нормальный аккаунт. Ана автобусқа мініп түсің. Давай, давай, давай. Цеза қаяқтасың, Цеза? Кеш. Цеза. Ауа, ауа. Көріп отыр ғой сенімен бірге, жеке. Цеза қаяқтасың, Цеза? Ебать. Цеза ID қандай да? Цеза сен ID-ң жоқ екен мұнда. Мияқта, дұрыс атасам Цеза. Алла жасай. Сен отрядта тұр ғой. Мына басқа аккаунтта ғой өзі. Ашып шапып кеттім аз. Бай. Ойында емес пе қазір? Цеза. Скопирование. Қасымда ғой Цеза. Барман апаймен. Бері келсей. Сен білмедім. Давайте, жеге. Сен білмегенде сен қолданыс керексіз ғой. 162 лайк па? Түспей қала ма деп ұялып тұрған ғой жеге. Карта өзгерді. Карта Мирамарға ой дейтін еді. Че там? 9 деп қойған. Неше атып атсан ақыр жағаламасаң Цеза? Көрмейсің? Че там? Че там? Бұяқта тастасап сапап жеңа. Бар екенсің ғой сен де. Көрдім ғой. Ассалаумағалейкум бәрі достар. Рейдтаның подписчиктеріне сәлем. Жеге мына Цезаның оригиналы. Адаммен қатынасады негізі. Не істеймін? Векторыңды өзгерт сөйтіп картаңды. Карта өзгерттің қазір. Картаңнан өзгерт басқасына. Мирамарға ма?
У вас Ана Левиктің простойына қойса, Левиктің простойы бар ғой. жаңа без сода eventіне тұрып еді қой. ғой. Сода тұрып, без eventте тұрып па еді? Виктордан өзгеріп тастайын ба? Сөйтіп, короче, жоғарыда UC бар ғой, плюс. Ала. Соған бас. Қазір Ашайында барып басқан кезде. қазір персонаж Бес өзгертейік, мәрте персонажды басып. өзгертейін. Лоренцо деген персонаж бар екен бізде. Қашан шықты? Морд қате кетті ау деймін мен қазір. Павуктың өзінің несіне қойса персонажына. Кine? Это. Так. Нормальный персонаж ғой. Өзінің персонажы осы. Не қыз. Ютсибер. Болады өзінің персонажлары. Ютсибер. Қайтсеңен барақ. Не ғой? Тактикада тұрған негізінде гәп жоқ, негізінде әумметке байланысты ғой бәрі. Мен әумметін жоқ қой. Сағат кетейін ба? 40К инферно. Негізінде әуммет. Короче, мына бұл классика не еді? Бля. UC-ге ашсаң түседі да. Мификлер, мынада кейске. Сондай қылып қойып па, короче. Жетті ау, ойнады сөзі. Стримді көріп отырайын да. Бірлік. 2. 3. 4. 5. 6. Ебать. Ораз бас. UC-ге ашып жібердің ба не? 7. 8. Сабағында әлі шештім арыз. Істестерек жатыр ғой ютубта. Ойланбай бірлік ақана шекен манда қалай? 50 яшқа шейін ба? Үкесі қарайық ма? Жоғарда плюс UC-ге бас. Ава. 8 минут сөз салайын ба? Қаншық соған. Кірдім. Жоғарда плюске бас UC-ге. Басым ғой. Айтып келдім. Сөйтіп админнен қол. Оны қашып көр. Пропустпен. Қайдым оны, бірақ. Мың яшік. Мә, нахуй, мә! Ебать, нахуй! Шешіз. Сына? Бля! Мә, нахуй! Мен келдім ғой, дейм ба? Ебать! Сен заң тактикасы ғой. Шешеңді. Әне. Блядь! Хуйня, блядь, дедикті естігі, блядь. Өзім жазайым. Шешең. Ебать! Не қыл енді? Осы материалды сон жинап қойған жара, көтет болса. 27 материал тұр. 7 қылып болса жүр. Бағадан бері шақырсам болады ғой? Ебать, нахуй. Ай. Қойным шешесі. Есеуішінде көз оң болсын, леднейгім. Айла. Оң болсын, братан. Жүрекке басып ашытсана дейді ғой. Ебать. Болды, енді. Жібер және түсіп қалуы мүмкін. Сен тәлсен ма? Қандай қайтып аштық? Онып аштық қой. Жүрек, ана жүрек толып қалғаннан кейін ба? Мына өзі беріп тұр бар ғой жүректе гарантиясымен. Мен қарадым, гарантияға беріп тұрған екен. Қарадыңдар ма? Анау қайдалан бастап кетті. Ол болды ғой бір мәрте алғаннан кейін. Саған не қылмайды. Ана гарантиядан жоғып кетемін сонда? Бұл
Елі басқасын өмірің да алдында дейді ғой. Жоқ, жеке, Абдуша лезет рахмет, алдында. чат, Абдуша рахмет. Да. 27 материал дайын тұр ғой. Ебать. Сұрап көрсейші, фул қылайын ба деп братала стримда. Рахмет, жеке. Рахмет, братан, от души, ебать. Эмоция ғой. Загадать желание дейді ғой. Басты ма? Нені көрсі? Желание еще не Ледник нагадано. түсті ғой. Енді ледник түсті, оның шанс. Костюм интергалактик дейді ғой. Ана мификті көр, мификті. Қайсы мифик? Ана мифик бар ғой, қазір атын айтам. Ледникке басылмай ма сондай еш, мынау? Иә, басылады ғой. Ледник түсті ғой, не аласың оны? Баспасады көр. Қайсысы? Біріншісі ма? Ең жоғарыдағы? Иә, қияқына. Рахмет, көтер дейді ғой. Сталный солдат. Соны белгілі жүрекке. Ой, байт, нома. Өлмейтін. Жеге, мұнда Цезар. Понимаете, мұнда? Өзіміздің Цезар. Соны көр. Ван еркегі, Цезар. Бля, сен главный экран ғой, мен Ван Ганг еркегі деп. Ай, мені өлтірдім. Жақсы болды. Байт. Жеге жазам, жеге, Ван Ганг еркегі Цезар. Не ашайын? Онда неге басайын ба? Жақсы сат, е? Сталный солдат. Сталный солдат қабас. Ала ең олды мификті, сол нормальный. Не ма? Анау кәсіксі, е? Оның жесі не болып тұрған негізі, е? Өзінен бетер. Жесі олды. Баяғы сезонның басында пауық алғыда шыққан мификлер болды. Берем, не берем. Давайте жеке 200-ге барып түсек лайктарды. Лайк қанша болды? 53. Ұстаңыз, неге кетті онда? Желание. Мынаған басып кеткен қарашы енді желание. Таң басып. Атмен қылу бола ма? Ава атмен қылу болады, задание емес. Ешке ашпамыз. Қалай басылмайды? Басылу керек ғой. Мен мынаған басып жатқан ғой. Загадный новый желанияға басасың. Сөйтіп ананы меткілесең. Болды. Желание отправления деп шығады. Болды, қойдым. Ебайт. Болды. Отказ еттім. Жеге 169-ға 200 қылайық лайкты. 232-сі бар. 232, 200-ні полный 4-5-ке дейін туады, 1%. Ава, 4,5-ға дейін үстіне алады. Қайттық жаңа қайттық. Ливиктің без ивентке қой, без ивентіне. Ливиктің без ивент деген қалай? Ливик картаның без ивент. Ау? Ивент жоқ қиылса. Ранктың. Рахмет, братан, көтерім қазір. Әз бәрі баста қиын. Көтер деп ба? Ава, көтереді. Көтерем саған. Көтер. Ливиктің шыма? Без реттен бе? Ливик. Ава. Тұра берсін. Ава. Сөйтіп, аша берейін ба? Кет. Көр бұл. 5 мәрті оңлық көр. 5 пропуск. 5 мәрті оңлық, 5 пропуск. Өзі арқайын сөйтті, е? Давайте.
Tasodifan bo'lmaydi hozir. Bandanga bor. Шанс болмаса қиын, бірақ ол ледник бірақ ишіге жақсы шықты. Главный ледник түсті ғой, сонша жинаған мен еді, бля. Бля. Бәрі. Аңсат емес ма, ана 600 яшік жинаған бар. Кеткен шығар, 2-3 жыл өмір. Иә. Азғынтай уақытта жинаған соң. Азғынтай емес, как 10 ай кетті осыған жинау үшін. Қысқа видео қылып қойған. Енді ол кейс амашқанда. Жеке, от души на поддержкасы бар ғой. Үшінші қолық шығар деймін, иә? Адас кеткеніміз. Мына кейсі қырқып қиып не қылып жүрсе, видео қылып қой, әлде не қылып. Айттым ғой, жаңада видео шығарамын. Ела. Не? Шықпай жатыр ғой? 400 яшік ледник шықты ма? Сумка түсті. Злой акуленок деген. Онша емес, яна? Мен көрмеймін. 162. Задержка бар ғой стримда. Ебайт, бар ғой. Көрінсін. Жоғарда UC бар ғой, плиз. Аға. Соған кіріп шық. 5 мәрте кіріп шық. 6 ай кетеді, әр түзімі 200-ке жинауға болады. Да. Бірақ, нормально жинап қой да. Май жинап отқан өт. Үшінен бұл. 1 2 Ашылан бейі сап келді деп өлетті, 3 4 Адамға тастай беретін небе сөгет қойылмайды. 5 150 яшік бар елі, жеге 150 қалды. Бірліктен ашып көр, енді 10 мәрте. Пропустить қоп. Бірліктен 10 рет па? Бар. 2 3 Ледник сөйме негізі? Енді ледникке шансы жоқ, бірақ шансын оң қоймадық. Әумет қой түсін 5 6 7 8 жоғарыдағы неге қарап отқан ма? 90 9 10 Епа 10-lıqta атмен қылып, Юстың басып, атмен қылып 10 ашып көр дейді. Не қылсаң да түспейді бұл киім. Көреміз қане? Үмітті үзген кезде түсіп жатыр ғой. Флуффи ледник түсті, жаңа ізге қайтап көрді де. Қандай? Флуффи деген зат ол. Адамларға неге де түсіп отырды ғой. Кейс қата. Әумет қой, главный. 10 мәрте аштым ғой один ашқа. Енді көріп, мына чаттағылан ел дейді. Жеге, айтың давайте, кет. 10-лықты атмен қылып, үстін басып, мен қылып 10 ашып көр. 10 ашқандай көр қамайды ғой, жеге. Қатырысы. Компостың адысы бар, братан. Ледниктің процентін уже көбейтіп, жоқ қылан болды. Кейін өсіп, 140 қалды, жеге. Көмеклеп ашып берек. 14-лік ашып көрсеш, 10 мәрте. 4-ліктен. Пропустит. Не қалдың? Ол қалай? Ледник түсті ғой. Ол қалай? 10 мәрте 4-лік деген қалай кетті? 4-ліктен 10 мәрте да? 10-лықтан 4 мәрте да? Сөйтсей? Қойған. Жеңге жатыр ғой.
Va 5 пропуск 10 каршысаган болот. Сен асықпа. Дроп тушип. сөйтейік. Одан кейін до конца практика. Осыны көтереміз қазір линейкті. Сенімен бірге. Одан кейін прак. Онлықты атмен қылып, систем басып атмен қылып, ашып кір. Онлықты атмен қылып. Үстіне басып атмен қылып, оны ашып көр дейді. 10 мәрте ашып көр дейді. Қоя қойыңда жейіп. Қинай бермесе өт. 10 бір мәрте ашып көрем. Деп атырып, UC салып кетсе отырады. Сат баспаймын. Иші ашып қалды. Ештеңе өрген жоқ рюкзактан, ана маскадан басқа. Израиль алып Яшкім кетеді іші масында. Короче, ящик 130 бар. Екі. Үш. Төрт. Неше болды? Пропуск болса 50 мәрте бір өліктен дейді. Бір 20 тұтқа ұсына 75 көттір. Ұсына бір 20 болсын, соған 70-ке шекем. Қандай ашаман. Бір өліктен пропуск ашам. Так, қазір. Бірақ 10-лықты ішіне түсті. Брат тезірек ашса, бірақ. Кейін не істейін? Азайған сайын жүрек бармай жатыр ғой. Сәбір, жеге сәбір. Ойнайын сон. Жеге бүгін ашу деген ойда жоқ еді. Ойғап тұрған болсаңыздар. 122. Екі рет азыр. 10-лықты. Қазір үйді бір мүткен. Болды. 5 пропуск аштық, е? Қазір қарамай тұрып 50 рет ашамын шашма жеге аз. Осыдан 10-лықтан 2 рет ашаман. Онлықтан Сезаның ішін шылсы. Сеза жақта. Бер. Екі. Енді 100 қалды жеге. Енді бір өліктен 50 рет ашамыз. 100 қалды. Так. Ondan gittik. Bir ketті ғой. 2, 3, 4, 5. Давай, жеге. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Әкеңнің осы. Бұл не ме? Не затмау жеге. 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 20. Қырық бес, мынау 45 жеге. 46, 47, 48, 49, 50. Yaptı gıdık. Futboldan бермеді жеге. Futboldan бермеді ал. Не істейміз жеге енді? Ізін не істейміз? Ештеңе берген жоқ. Өлімтік екен бар ғой анау. Қазір бізде 50 ящикке қалды жеге. Одан кейін біздер не қыламыз? Так. Класс тағаны қойдық қой. Талмаймын дей жерде жеге. 10.5 пропускаш. Кетті. 5 пропуск 10-лықтан. Мә. 39 жеге. Давай, жеге. Леникті алып болдық. Аз көтереміз жетіге. Короче, бұл жақта 39 кейс қалды. Не істейміз жеге? Короче, бұл жақтан бұлай. Анаға кетті барамыз. Қандай да бір сатақ сақылды. Түк береміз. Бұна кейін істі ғой жеге жаңа. Типа... Те. Ешпей алу үшін ешпей ашу керек. Думан желмес жер одан. Жетеу қапты жеге. Сына. Бәр. Жерге түсірмей. Ұстап қалатын еп қой. Ебай түспеді ғана. Жеге, давайте 200 лайк лайкты. 200 лайк болса түседі екен мына. 195 ана гарантия жетіршін, Бір, екі. Ебать, мынау не ба?
200. Енді 30x қалды. Все, 16 жақпен жеге. Я Алла. Ебать, жоқ здесь отжеги. Топ болған жоқ. Он екісі қалды. Қандай? Давай. От души бақадарында мұқамдар байды. Ақырғы олықты жеге. Опа! Мә? Хотя бір қуантып қойды ғой анау. Ебать, нахуй. Прак, бар. Прак қашан неше матч ойнап болдық біз әжек. Ебать. Жеге, көтерем сенде ледникті. Нормальный киімдер киіп қой. Ледник каска бар бізде. Нормальный киімдер киіп қояйық. Honor деген каска бар екен. Ледник каска жақсы бар сияқты. Көрмей тұрдым ба? Мә. Таза бар, таза я? Ебать, киімдер бар. Енді ледникке мас құртып кидіру керек қой жеге. Қазір ледникті жеті қыламыз. Ледникті жаңа қолға ұстаппыз. Бәрін деймін ғой бұл. Бұл да әркім қолға. Мә, ледник жеге. Ледник бәрін о. Кеттік енді, көтереміз. Қандай болған ледникті да? Ледник көтер. Давай. Көреміз қане. Лаборатория.
Шык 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 деп көтеремін сейчас. Ялла. Селене қайда? Мында ғой біздің жан дейді. Екі. Қой тұр, математик. Математиктер бар ма жеге? Мынау екі. Мынау екі. Мынау үш. Бесі бол, иә? Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Ебать. Жетеді, иә? Бірге жетіні қосасың. Сөйтіп екіге бөлесің. Төрт, төрт көз жеті, 28. 28 материал жетеді екен. Бізде бірақ 29 материал бар. Яқ 27 екен. Ебать. Біреу точно жетеді. Ебать, қараң жеге. Короче, бір. Салам алейкум болды. Екі. Екі болды, ә? Үш. Килшотқа шеген ба? Төрт. Мә. Бес. Ебать, нахуй. Не, да, алты. Это ма? Это. Бір, екі, үш, төрт, бесінші уровень. Жеге. Что там? Жеге, давайте 200 лайк. Қазір стримдеміз. Ендігі видео тайлаймыз. Соған айтып қойып отқан. Қазір біздер стримді аштық. Ол стримді көрсеңіздер болады. Ал четкий видео тайлап қоямыз жеге. Короче, қазірде 5-ші уровень. Тың қой. Тек. На окончательная форма и ящик. Ебать, нахуй. Алты. Мә, нахуй. Жеті. Мә, жеге. Короче, мынау өзінің формасы, базовый облик, особый эффект уничтожения жегенді. Екідегі. Түтін шығады, иә? Короче, үште. Тағы вид қосады, түрі қосады, иә? Нормально. Сұлулау болады. Төртте киллшот. Бесте андай көзін көрмей қалады же. Алтыдағы жігіттер окончательный формасы ең ақырғы түрі. Легиттің. Міне ақырында әзіті. Сен кішкентай кезімізде соғатын әзіті. Қазір қаржы ғой. Сізде уақытымызда деген деп қоя берсең, Ебать, жеті ана. Мен қиямет скинді алмадым. Оның ішінде ең зор скин қайсысы екен, Ең зор киім. Мынау сияқты. Мынау вообще дерзкий кетті. Брюссе. Брюссе ленився қалай кетті. Міне. Так, ома. Мынау сияқты ең нормальный.
барлығын. Мә, жеге, братан, оң басын ал. Короче, ледник 7. Даржение ма? Ең зора. Даржение ең зор емес қой, жеге. Итмутын ала аласыздар ғой. Любой адам алуға болады оны. Короче, персонаж нормально деп қойып жіберейік орнына. Персонаж. Мынада қоямын ғой. Бэт Лоренцо. Қайсында тұрған қалдым ба? Лайт зорға ұқсайды. Алмаймын. Женская имя. Кетті ғана. Мә, вторжение ма жеге? Вторжение болса, вторжение. Ал, братан, оң басын. Ледник 7, фул. Ебать, түспей қала ма деп, жүрегім жарып кетті ғой. Да, прак, жеге. Кеттік па, пракқа? От душина, жеге. Давайте енді 179-ға үстіне 200 қылайық. Арқайын кеуліміз тыныш болсын. Практа арқайын смело 3-4 матчын жібер аламыз. Арқайын жеге. Төтшай. Олы отырсаңыздар. Ақырына шейін қолдадыңдар ғой. Рахмет. 200 қылып тастайықса, жеге 39 адам отырмыз ғой. Ағайлар, лишня аккаунтларымыз бар ғой, әмеміздің де. Сіздерден поддержка сұраймын, кімнен сұраймын мен? Кеттік. Модер бер жеге, модер берем. Актив бол, бүгін көрттім ғой сені, атом. Ебать, нахуй. Еғайын, аккаунтыңды қазір берейін ба, братан? Бұра ойнайсың ба? Чё там, жеге? Давайте, кеттік. 180 ғой, ұсын 200 қылайықса, жеге. Кеттік, праққа кете береміз салмайын. Жеге, 200 лайкқа стоит қой. Сонша опен кейс қылып отыр ғой, сонша. Жинап келіп отыр ғой сіздер үшін. Халқым үшін деп жазды ғой чатқа. Байқап отқан болсаңыздар, өзіңіздің ағамыз ғой сол. Жинап беріп отқан. Бір 180 жеге, от душина поддержка керек. 200 лайк болса болды. До конца. Ебать. Беріп қоймын ғой дейміз. Қалай бермеймін, братан? Саған. Беріп қойған жоқпын ба? Кеттік, жеге. Мен сіздерге үшін ашық қойға таярлап уже мен өзім аккаунтына кіре жатырмын. Там. Бірінші мына аккаунтына таярлап кіре алайын. Кеттік, 180 бар. Ярық ма? 181 ғой жеге, соны 200 қалмайыппыз ғой. Лайкта тұр ғой бәрі зат. Қолымызда ұшымызда тұр ғой. 181 ғой жеге. Қане братан, алып тастаған жоқпын ғой. Кеттік, прак жеге. 181. Мен стримға кір, одан кейін өзім берем саған модерді. Қазір жеге, уже мен прак ашатын аккаунтты таярлап отырмын. До конца жіберем сенді. Ебать. Монтажда керек, видео. Түскенін айтшы. Түспей қала ма деп.
Bırak. 460 кейс бар. Қой, брат. Шаршадым бүгін. Еба. Сап берем. Томай қазір сал жерім. Төрт жүз алпыстан кейін басыла мерілген қалай гитарасын айтсам оқымен кейсті жақсылап үйреніп ал содан кейін аяқ астынан болды жеге онда біздер open case ашамай ал деп неған жоқпын жеге атырасыздар а мен білетін болып туылмайды ғой Барасы жеге мен open case ашамай деп көрген жоқпын бүгін стрим до конца праг болады дедім праг ойнап отырық қой так аяқ астынан братымыз давайте кеттік open case ашамыз деп кеттік дедім жеге сіздерден сұрадым ғой қайта че там open case қыламыз ба деп давай дедіңдер ғой содан кейін ашып кеттік енді сұлу болсын не дейді міне сұп болып тұр ғой лидник 7 не еткен екен бәрі заты до конца есеплаған екен ғой міне ғой ебай міне ашатын жеге сіздерге мына жақта экранды көрсетіп тұрғанмен басқа жақта мен лобби ашатын аккаунтты таяйлап қойыппын сіздерді күттірмеу үшін лобби ашып қойыпты міне и кіріп отыра берсеңіздер болады уже ID айтамын иә қарап тұрың так настройкілеп атпам 3x қоямын зонаны астен қоямын жеге сәл астен қоямын себебі күнімен зонаға жүгіріп не қылмайсыздар азет бір ойнап алам трассасыңызда андай атлар шығып жатқан жоқ па иә нормально емес па теңгілік әммеге ешкім қашып кетпейді сол кезде әммесі өзіңіз сиядым ғой жеге сол соңғайда ал аштым жеге не істеп нормально қылып қойса братан қандай нормально қылайын жеге қай жеріне зат болмай тұрыпты праг 4-ші матч эрангел ID 985 4903 пароль 1 старт бұйырған от жеге қайтсеңіз мындай бағана енді ару жалғатсын соны өтіп жатыр негізі турнирлерде жеге сондай білесіздер ма кеттік матчты ашып қойып мен өзім аккаунтыма кіремін так ебать мен өзіме жаңа алып қойдым вот берем бар ойнаймыз ертең қыламын иә
Кет. Қандай да телеграмға болай. Адасып. Аккаунтқа қазір братан. VT-ді басып шығып кетейін. Бере жоқпын саған аккаунт. Қазір мен лобби ашқанымды көрсетіп қояйын балаларға. Жақтан ұмытым қатырасың. Қазір братан. VT-ді басып шығып кетпесін мазда. Сен аккаунттан кіріп кете береді. Саған тақылып отқаным ғой. Да, өзім аккаунтымды. Епай. Да, рахмет, братан, от души. Фоточку день. Короче. Епай, зор болды. Өзіме жақты. Алты жеті яшке. Кіре бер, братан. Жеге. 985. 49. 03. Кет. Короче, прямой шығып қоя. Уақыт бізде қандай.
Сен асфальтқа кіріп алатын саған. Әне? Ау. Ау. Не понял. Так, мен өзім кіріп алайын. 85, 93. Ол 85, 49, 03. Ебать. Вот, кет. Жеге, басай қане. 85, 49, 03. Уақыт болды. 1-2 минут уақыт береміз, иә? Біздердің мынау кешігіп келеді өзі.
Kalmayıp qala barma жеге? Форматына әзірге жоқ жеге. Практика. Әмели ойлар. Алып секи дурак пенен. Жеге ме төкен үйіне барып қайтайын, ә? Мәселем. Кеттік жеге. Ал. Go. Мен абырманы 77 игрок, ә? Нормально. Содан кейін ұлыма болды. Доказасымен жібереміз. Ебать, нормально. Енергем кеттің. Сойда. Шашылын. Как open case қылбам адам шаршай ма, ә? Жеге. Не болып кетті? Қарпақсан байрам қойсаңыздар мен қабылдаймын, друзья, жеге. Біреуіңіз жоқсыз, көрдіңіз ба? Жан деп қабылдағым келіп тұр ғой, жеге, друзья. Не істейін енді? Яға төкен үйіне барып қайтамын дедім ғой, жеге. Қаққа жоқ ғой. Ал онда матч қыласың да. Бар şeyге Ahmet. Yar болсын. Төкен үйі қақ деген білмейсің бе, жеге? Нәннән бала шағасы. Нәннән бала шағасы.
Basıp basınız. Atak Riga готов. Нормально, Джига. Тамақ аударма. Көрсем ойыншылардың барлығын зона тез кішіреді. Бұл бірақ анаудай дым емес. Сізге қарасақ сол ойындар.
Так, Джига. Бош. Nukus Rick var. Az koyalım Джига. Tағы neler var? Алашмақ. Біздің екінші камера болып убедил қалдым Джига. Алаш минус. Саяж минус. Алаш ақыл палуан, иә? Алаш Қазақстан ба? Саяжин. Бұл үшінші команда. Чё там, Чечен, Анвар? Жама, Ахмет, да? Ана. Так. Мына жақта ассалаумағалейкум деп тұр ғой. Так, біздің дауыстар поиске шығады. Мында енді ойлай. Неге зонада почти игроктарымыз ассасиннен кіріп алыпты. Уже тағы жеті. Шах еле бар ғой, молодец. Бір ойын қалдырса ғана еке. Шах деген түркиялық игрокымыз. Молодец. Ена, Джама, шеф. Ена, Капшин, Рикимару, Флай, Абу, Баки, және Джама, бір өзі. Джама. Төртке бір. Екеуі нок. Және граната. Рикимару. Ебай. Капшында нок. Ебать. Акуна мата көтінде дала. 16 команда. 41 игрок. Или қызық бар алдында. Сонда 41 игрок қаяқта? Жеге. Çekta 41 euro. Vay. Альфа, one way руганызны куда? Куа кең аузы. Давай. Альфа. Üçüncü komandasından kуда? Бұл жерде төртінші Альфа. Альфа игроктары жиналып отырыпты. Голдбой, Нұрсұлтан. Дегенмен жоғарыда үйге қашан кетіп болды.
Тимошечка Мадавановой. Ларик, Джессик, Хоржит Бек, Кратос, Жменус. Well. Джонни, бро, тоғызыншы командаға қарсы. Тоғызыншы команда Ұлт Мадара. Джонни Броның командаластарда Фарик та келді. Фемили капитаны. Ұлт Мадара. Ой. Джонни Броның қандай көмек жейді бұл жерде. Фемилиде жеңіс. Қойды. Сосынап қой. Қазет ойнап отырсыздар ма? Жүгіріп жүрген жоқсыздар ғой жүр. Алдыңғыдан сәл әсер етіп қойдым енді. Жеке зонаны. Алдыңында зонаны тездеткен едім. Байқаған болсаңыздар. Фарик. Просто Джасик. Ой, минус. Ебать. Пена, Эвил Дилон. Абубаки. Чекинор, да, Эвил Дилон рука. Стар Панда. За Муса. Ой, чуть-чуть қалды. Және Мусадан. Граната. Бұл жақта старый игроклары. 10-ші команда. Мусаның командаластары. 10 және 14-ші команда қарсыласып отырыпты. Қарақалпақ Беканы тепіштен игрока нок болды. Тепіштен игрокын амалға қайтсақ. Бұлар зонасы сыртында. Стар игроклар, кішкене коммент көріңіз болады. Зонаға жаңа ғана кірді. Әна Рикимаро не істейді? Не істеп отырсың? Рикимаро күтіп отырсың қара. ТБС харам. Ойбай. Ой, ебать. Ой, ұстап алды. Сарпанда игрокын. Ой, екінші. Фул минус. Әйден алтылған игрок Рикимарудан. Луфи, Панда, Муса, бәрі. Бірді БС құрал жарайбен. Браво.
Ой, сіздерге жаңа жыл сауғасы. Вот, ona kadar gidemiyoruz mu? Katiller bu. Çıksın ayın başından gelip kaldı. Ебать. Hele sen. Gelsin yolda. Ек жақламақ суда және де 14-ші команда Эвилотилан. Бұл жақласып келуде. Сеньор қандай ахуал, ә? Фулоппен айдалады алып қойды ғой. Болбай, Нұрсұлтан. Бұл жерде өзінің командаласы да бар. Дегенмен артында қанша команда бар, ебай. Нок, сеньор. Нұрсұлтан тарап. Минус уже. Қателер игрока. Салам алейкум. Ойбай, өзіне кел. Нұрсұлтан. Уже жоқ. 69-нан. Ой, зона қандай жерде. Ебай. Мені кешір, салам алейкум. Ал. Бұна кірсе болады. Бұл жақта альфа, жеті команда 10 жоқ картамызда. Сеза, сеньор, тәмеміз. Сезаны өліп қала берсін, жоқтым. Ебать. Эна, Каргопак, Фокус, Фэмили, Топ, Кэр, Альфа, Антеллер. Ага. Қала жақсың. От души, братан, рахмет. Байт. Зор болды. Ава, бағана шығып кетпем. Ескін шашты, сол кезде. Жазу ұмытып кеттім ғой. Рахмет, братан, көп. Так, Курс, Фэмили, Айтоп, Кистон, Каргопак, Альфа. Саламат, қалсың ешкім жоқ сен? Бардак что?
Нура. Мафия, Каркалпак. Просто альфа. Бәрі еруқар келіп жүруде. Альфа осы жалғыз. 5 команда 9 игрок картамызда. Ну, төртінші, 12-ші командалар көрініп тұрды. Біз қалдырды. Нурадан альфа минус. Bir команда шығарды. Bir еуро еді. Жалғас. Қарақалпақ. Бізде хантерлер еуро көрсетсіз. Және топанияла жақпан. Қарақалпақ. Үшеуге бірі. Ойбай. Қарақалпақ. Қияр ерулары. Төртінші команда Қажинов, Нура. Мынан келетін үйрек көрсет. Мафия пандома қалай. Біздің Қарақалпақ. Үшке бар. Жаңда Нукус Фэмили бар. Рико және Бра. Жақта кімде хантерлерден бар игрок. Ебай Далтикс. Төрт команда 8 игрок. Біз Фэмилиде жақылысатып та. 69. Нукус Фэмилиге қарсы. Бұл жақта да 3-ге 1. Бұл жақта ем 3-ге 1. 3-ге 1 жағдайлар. Одан көрі әстерге бұлай алып берген дұрыс деп ойлаймын. Екі жақта да 3-ге 1 жағдайлар жеке. Хантерлер Нукус Фэмилиге қарсы. Қарақалпақ, ХР Фэмилиге қарсы. Фэмилилерге қарсы короче. Кажена. Сиксонайында қызықын оқылда. Бұл жақта Джонни Бро. Kesin al zor oyun git atır hocam. Поддержка керек hocam.
Давай деп. Үшке бөлердік. Бұл жақтан қарақалпақ епіледі, 89 минус болмады бірақ. Қарақалпақ, Нура алпысы. Сексена епіледі. Минус. Нура. Және үшке бар. Минус. Прикольно. Шахмат ойнағандай болды ғой атаңыз. Понятно. Тико, Фарик, Паластин, Джонни Бро, Туркил, Жираф, Нура, Мафия, Ютуб, Туркил, Плюс Фемелиден, Туркил, Топ-1. Вообще, işte жанр ретінде тактик ойын болды. 9 килл, топ 3-те. Хантерлер. Топ 1-де бермей жатқан хантерлер. Султан, Қарақалпақ деген командаға майыр жерді 8 килл, топ 4-те. Қарақалпақ, рахмет. Султан, Альфа, Колбой 0. Лимончик, Кайтоп, Пилши, Асыл 2 килл. Капшин, Бакери, Камаро, Лай. Ебать, 2 Бұл 7 килл. Страх, Дани, Террор, Статус 3 килл. Авена, Кандигор, Шах 6 килл. Хардайм бұдай 8 килл. Командасы бар. 10 орында. Ал 10 орында Стар командасынан 1 килл. Мұса болды. Биге салават бұдай. Грейш, TWC. МД, 2 килл. БК Бой, Висефис, Порталупус, БК 1 килл. Парайр, Часик, Кратус, Алик, Пучит. Бектен 5 килл. Мадара, Фойникс 1 килл. Джама, Джоха 1 килл. Всех Гейминг Левико 1 килл. Джаманлар, Ахмет, Чечен 2 килл Джаман. Бакерриш, Баба 3. Алиш килл. Женегер, Санде Алаш, Палуан 1 килл. Алашын Шех, Риш, Лобек 1 килл. Про, Цеза, Гафа, Визистан 3 килл. Патхан, Артификс Гейм 2 килл. Лиру Бэби, Самурай, Шай, Харикен 0 килл. Ареш, Мага, Горелла 0. Джокер, Васет Тони 0. Ликов, Фарик, Классим, Джонни Бро 4 килл. Тушенко, с вами топ-1 4 килл. Абубаки, игрок. Часик, игрок. Лико, Яхар Киллеса. Абубаки. 7 килл, игрок. Что там, кетті па жеге? Менде бір идея бар еді, негізі. Идеясын емес па, что-то стиммен деп жұмыс еткен болған. Go, жеге. Ебать, қазір. Бәрі жауабын істеймін.
Eğer basan. Dun, dun, dun. Не бать. Тапқа жолын айтамын да. Аз. Tamam. Что там? Ладно. Палестин байрамы ғой. Таз Томи. Байт. Я сам из этого саттырым. Кетіп матчқа онда жеге. Осында 200 баксы жеге. Короче, мен қыздарды ойната қоймын ба дедім. Келіспей жүр екен. Бір 93 ба? 200 қалалық па жеге? Опа. Жүрек жарды ғой. Палестин суретін қойып телеграмда алып тұрған. Точно? Палестин. Палестин дей бересіз жеге. Короче. Палестин дейсіз жеге. Қалпастан байрағын қойыңызшы оң орнына. Сол Қалпастан байрағын қоймайды нешейінде. Қатырасыздар, өзіміздің байрақты қоймай. Что там, өзіміз дегенде жүр едіңдер. Тілі шықты. Кеттік ал онда. Барсыздар ма өзі? Жоқсыздар ғой жеге. Что там, қаншамыз қане? Матч ойнаймыз ба? 00 21 сағат. Мен сол бой баса жіберемін, егер бармын десеңіздер. Қане бармын.
Жеге менде қызық зат жоқ тұр. Қарапастан плагин. Хотя аватар қызық ойыншыш. Ава. Каяр. 0022 ма? Жеге. Міне жеге тек друзьяға Қарапастан байрам қойғандар табылатын. Короче, менде жеге жаңа план болып тұрып еді. Сіздер поддержкада жоқсыздар ғой. Екі үш рет аш дегенсіз, қалай зато. Бір бөлім шықпастан ойнайын ба. Хоть раз, жеге. Похуй, жазамын қазір біреуіне. Қазір менде бұл заттарға алам болатын. Толмай қойып тұрсай, толмай. Қаларымды қосып тұрмын ғой. Қазір жеге. Сол мен біреуді қырылдырайын деп отқаным ғой. Ішім пісіп отыр жеге. Ішім піскенде басқаша. Хватит нахуй. Хорошо, килограмм. Алмаса. Қазір ашамын жеге. Онда кеттік пе? Мен басқаша болып тұрады ау жеге. Буткемп па? Буткемп болса буткемп жеге. Короче, мен буткемп ашып қойыппын ба? Ашып қойыппын, бағана ашым. Я буткемп оны жеге. Yaxshi.
Вау ашқанша максималий тездетіп зонаны жеге. Онда тезірек мынандай қылып не? Bootcamp. Көп адамда жоқ бәрі. Мен оның орнына максималий тездеткен қиылысын ашып беремін сіздерге. Ерангелді. Зонаның ортасына жүгіре беріңерші ма? Короче, мен басқа мемлекеттің қыздарымен байланысып, өзіміздің қыздарды араластыра қояйын деймін ғой жеке. Білмеймін жеке, аз не болып кетеді түсінбеймін ал. Түсініп тұрған жоқпын. Басқаша қылып максималь тездетіп көретін қандай болады екен. 5 ойыншы кірсеңіздер ойын болады все. Зона бір орында тұрмайтын қиылы ма, бір бәле болып кетті, короче. Менің түсінігім бойынша. Пароль бар. Уже аштым. 115 0153. Жеге 115 0153. Кеттік. Салон емес, кәдімгі Ерангел. Карта тездескен қиыла. Максималь аштым ғой жеге. Кешірім сұраймын, қатты тұрып қалмасам. Басқа заттарды ойлап отырамын ба? Мен саған ядлап шығамын ғой. Ойбай. Жеге, айтып қояйын. Зонаны максималь тез қылып тастадым. Зонада атысып жүрмей қойыңдар. Бір-біріңізге поддержка қылып зонада атыспай қойың. Зонада қалып қойсаңыздар қор боласыздар жеге, айтып қояйын. Зонаны максималь тез. Кішкентай ғана зона. Кішкентай емес, тез жүреді ал. Аяғы отырмайды. Ебать, не зеттен ойнап жатсың сен, Том. Өртетіліп жатқан ғой.
атып жіберем ба деп қорқып тұрған ботам қазір. Кішкене күн ғой кешіктіріп жатқан. Ебать. Сен өзің қатынасты қойып кеттің ғой, брат. Бірақ болады жеге. Зеленый экран. Да. Да. Қатырат. Кейін кезең қап. Құдай қаласа. Бір күнде қойып. Давай. Сенің сон өтіп қойып тұрмын ben. Ебать. Кейін жеңіс. Қосам жегі. Актив болма. Білмей. Ya Қалпақстан байрағын қоспайсың ба жеге? Более техника.
Мына мен ұтып жатырмын ғой жеке. Осының атасына жеке. Короче бар ғой. Мен топы батылдан ұтып отыр екенмін. Ебать, 200 лайк рахмет. Брэдфорд деген командада қарпақ жоқ па? Сол да жеке. Қарпастан бәрі ана былай кірчі болады ғой. Міне сен қияр дегенлер айыр жойған ғой. Қатырдың да полиция ма қарпастан ба? Түсінбей қалдық қой. Не істейсің оған өйтіп? Неге? Друзьяға тек қарпастан бәрі қойғылар болым жеке. Короче, одан кейін мына аккаунт қала берем ба? Ярым пластин ба тұрмын, айран қалаттан. Өлтірген екенсің деп. Короче, жеге. Мен ПП-дан ұтылып отырмын ғой. Маған поддержка беріңдер жеге. Вай, курочка анау мынау әйтеуір сөйтіп жиналады ғой. 4-9. Мен ұтылып отырмын жеге. Колпакстан, рахмет. Ты лучше. Таженов, ебать. Блядь, мен түсінетілі бар екен ғой. Жеге мен ұтылып отырмын ғой. 5300. Яғау, братан, бұл емес. Бір тазалап ойладым ғой. Әмме андай басқа жақтарда керек емес сатылап қойып кеттім екен. Мен друзьям толып кетті. Бір өзіме андай не айтып көрем, братан. 300 қарпақстан байрағын қойған адамды қабылдап көрейін деген ой болып еді ғой. Пұл ана мына деп айтқан жоқпын ғой, братан. Қарпақстан байрағын қойын, содан қабылдаймын дедім ғой. Басқа ештеңе айтпадым. Не істейін ақша сұрадым ба? Қарқалпақ, рахмет, ебать. Ебать. Былай қарасам тағы келіп жатыр ғой. Байрам, рахмет. Жақсы емес пе? Қайта Қарпақстан байрағын қойып не қойып қалдыр. Күтте болсам. Оларға сөйтіп қойды. Пәтеттен отын жоқсырға жеге, я? Олдбой, байрам, пабжем, рахмет. Исенгали. Жеге, анаған тіресіп қойсаңыздар жетеді болды. Анай, не керек емес. Ұтып кету шәт емес. Ануан бір тіресін. Анадағы очко еще бізге қосылып келеді. Да, ондай. Духын алып қоймайды жеге. Білемін ғой сіздерді. Бір поддержка уақытында бір рет сұрадым. 300 мыңға дейін алып тастадыңдар ғой. 0041 1 минутта. Салауат, рахмет. Четкий жеге. Келді ма? Чекичалар. Жеге, матчқа кірсеңіздер болды емес па? Главное, матчқа кіретін именно корейский аккаунтқа друзья жазып қойын. Мына матч айтпақ жеге, ескертіп қояйын. Зонаға жүгіріп кіруіңіз керексіз. Болмаса зонада қалып өліп кетесіз. Серьезно. Максимальный зонаға қысқартып қойдым. Себебі ярым түн ғой жеге. Сол матч таусылса, сразу таусылмыз. Кейінгі матчқа кіріп кетуіміз керек. Сіздер егер давай деп тұрсаңыздар, кеттік. Басында ал. Лединг процент көбейді ма? Ледингті алып болдық, братан. Open case. Қылып болдық. Сол стримді көрсең болады. И потом
Видео шығады ертең құдай қаласа. Ертең де істей аламын ба екен? Істегенде нормально істеу керек та. 4 күн тегеп, иә. Сіздер не көргеніңізді ұмытып қалатындар жерде қылып деп қойасыз. Не ашу көздеп. Ал, прикол керек жеке. Сіздер зонада қайтып өлгендеріңіз деп қойсын. Рас қой жеке. Қызық қазір енді. Бірінші матч жіберіп болған мен. Ну, 6-шы матч па, 7-ші матч па? Нормально, жеге. 4, 3, 2, 1, 0. Левинго ма? Қалай? Так. Кеттік ал. Зона уже анық, көрдіңдер ма? Максимальный дәрежеде сразу түсеңіздер, сразу жүк кете береді. Көбейген болса, шыжағатын. Пациент па oradan? Ашып көрсеш, бірақ аңсат болған жоқ, мен жүрегім шығып кетейін деді ана ешқашан маған. Түспейді шәгірдебім бар ғой. Аккаунт мен екеуміз болса ем, бір өтіп кетсін болса ем, қайғырады екенсің бұдан. Сені тапсырып отыр ғой. 677 ящиктен бір ледник түсіре алмады деген зат бұл. Мен рас өмірімде түсіріп көрген жоқ едім. Өз қолыммен. Так. Зона, барлық зонаға сакіруде. Ар жаққа дейін күтіп отырмайды. Себебі зонаға ескерту берілді барлығына. Зона тез жүреді. Масқара. Барлығын максимально қысқартып қойдымыз. Буткемп ямаса вау ойнағаннан бұлыс шосын ойнаған жақсы. Деп шешімге келдік. Зона түсіртсіпістен анық жеге көріңдер ғой. Лут бар. Көрген жеріңізді аржұрт айын өжі ДБС десеңіз ДБС тұране. Қалпақтың алдында. ДБС па? Да, ДБС әне. Арбалет десең арбалет тұр деп қойды. Мен пистерді қайтап тұсадым ға? Уже зона жүруде. Ал зона масқара жеді еще. Чеза? Чё там? Парик. Честно. Ой, ебать, Цезарь. Ё-моё. Парик ног. Уже так. Бешенчь команда. Цезарь на команду Сара. Бабгер Рико. Бля, брата. Жыбырлап жүр ғой жеге, өздерің балалар. Жеке жанлар қалды ма деймін ақырында көз. Цезарь. Рико. Бабгер. Я. Рико жалғыз. Минус.
İslam Hacı Bahra. Ебать. Крутой olarak Hunter'lık arsa. Seza İslam'dan ok. Oba. GKK hem de bra. Ocakta K, Kf. Және nok seniordan. Ана жақта жүріп қол жүрғой senior. Зритель команды. К, Кф. Андивер. Hunter жмыш. Тоже команда бро. 69 nok. Islam. Vision. Андивер. Ой. Мен. İslam. Seza. Еба. Koymaz. Нок. Сeza. Ой, ебать. Минус. Жаман кетті. Ислам. Мотался. Здесь. Боже, нок. Здесь.
дейді. Давай, сен ар жаққа қара, мен бір жаққа қараймын. Иә, да? Не рука. Фу. Замок, ой, минус болып кетті. Колбой. 3-ге 1, уже 1-ге минус болды. Зенс. Келашана еще. ДВС, харам. Бірге күтетін сияқтымыз. Минус, зенс. Yes. Зона уже кішкентай. Айттым ғой сіздерге. Және болсын ба жеке? Барсыздар ма? Давай десеңіздер, давай болған жеке. Кете береміз. Сбой, зенс. Сюда. Давай. Мага. Так, жить команда тиграк. Не нахуй деген ракымыздан кетті. Так, стен. Кодбай. Мак. Всех, левихо. Алтолочка модем келтеп күштем. Боевой көткесі ғой жеге. Зона үйренген сірә. Паблик буыня қойын сірге. Ертең мерім арты қосамыз. Дайын болсаңыздар.
Timur deydi. Timur, Karapakistan, жаңағы машинамен кеп. Өзі атасы тапса. Мен ходан. Жақсан бұрло. Жақсы ойын. Осыны там мезенс тапқан жерінде қалды. Левихо. Тимур. Жаңағына келген бастырып. Анық емес. Давай, Джига. Ебать. Бомбалар лақтыра береді. Кім Лақтыра береді бомбалар. Бомбалар лақтырып қоймайды. Және командаласы келді. Доктор Ахмет. Ахмат. Так. Вот. И бұл жақтан Алаш. Сіздерге Алаш деген команда бар. Подарок дайындап кетті. Соңға кішкене. Что там, демді тосылды ма жеге? Матч. 20 минут болды. Почти тосылды еді енді бұлар 20 минутта. Өзі 190 метр ғой. Минус. Тимур. Бэк обоими ног. Алаш. Палуан, Акыл, Данчо, Нурик. Ойлығы тірі. Қазақстан байында Алаш дегені. Қазақстан қош келсер. 4-3, тек үштем. Abi. Pakistan. İyi команда қолдап отырмыз. 9-шы және 12-ші командар. Ой, мяс. Тимур. Салам алейкум болды. Шнурик. Бека. И скилл. Молодец, не копил игра. Командасында өте содан болса керек. Ал Алаштар өз командаластарын тұрғызуға әрекет. Пакистаннан жүрәс. Қазақстанға Пакистан болма түсінбей отыр ғой. Бека бой, Пакистан. Екі төрт.
Ебать. Kalpakistan Qorlanda. Nok. Bir nok bir alışlarda. Бірақ алаштағы зонада емес. Соларға келу үшін асфальтқа жақылау керек. Смело тұрғыза алады. Ой, ебать! Граната! Салам алейкум! Ебать, сонша граната, я? Дым емес, басқа граната болған, да? Точно түседі. Ал, шынарик. Ал, да? Шынарик, ақылдан çok палуан. Алды кел, топ-1. Алды жігіттер. Бэк Абды, Тимур Карабаксан, 1 kill. Ахмет 38-0, Вашингтон Зинс, Форса, Голбой, 2 kill. Девихоп, 7, 2 kill. Норбек, Джокер, Мага, Warrior, 1 kill. Не нахуй, 0, Ньюайс, Кама, Алпа, Верам Побежем. 6 kill, Авена. Мехрибан, Мутенов, Айш, 2 kill. Warrior, Плана. 8 kill. Хантелер, 2 kill. 5. 2 kill. Лимочек, 0. Американ, я. TW, Салаватович, 2 kill. Антикал Сеня ТДБ 3 kill, Некропопа 0, Тер, Прер, Шаук 2 kill, Ивелна Пилан 2 kill, Ошик, Кратос 1 kill, Рика, Павгер, Фарик, Джоник 0, Калиной, Винпенсен 0, Страх 0. Алаш. Мен ойымша Қазақстан деп отпайды, қаяқтікі жеге. Өзіміздікі мәйлі. Алаш, Норик, Ақыл, Данчо, Палуан. Топ-1 6 kill. Ебать. Менде мына жақта бар. Атымлаш жоқ, базам мына жақта көрінеді ғой. Бекапда ең көп килған игрок. Всем. Алаш Палуан ең жақсы игрок. Алаш Норик ең ақыры килл есі. Ой. Муада шықты ғой деп. Ебать жеге, мен вүй шаршадым. Неше сағат стрим қыламын деп план қылған жоқпын, бірақ ерте осымен деп план қылдым. 5 сағат 59 минут. Зор. Дизлайк. Зор. Бәрі нормально. Рахмет, Байрам. Вот. Там не говоришь. Байрам. Жеге, аты үшін рахмет баршаңызға. Бүгінгі жетеді сияқты. Ертеңгі дейін, ә? Жүрсінші. Рахмет баршаңызға. Ертеңді және ертелі басаларға кетеміз. Бұл нормальный болды, ә? Көп атастап қойыңдар жеге аты үшін.
жеке рахмет баршаңызға. Бүгінгі нормально жетеді. Ертең видео